Assalamu alaikum. Sayragul Sautbay, Ömürhan Altın, Tirkelmegen Nağız Atajurt Erikleri Üyümü. Osu 3 takırıp töngörögünde sizdermen az kem oy bölüşpökşümüz. Sayragul menin karındasım ispetti. Ömürhan Altın menin kadırlı ağam. Jäne tutas kazak jastarının ülgü tutar ağası. Europa yerinde ömür sürüp jatkan bir şöküm kazaktın içindegi betke usar saydın tasınday siyli ağamız. Soñgı kezde Sayragul Sautbay men Ömürhan Altının ortasındagı azgem tüsünbestik älümettik jelide örttey gaulat tur. Şamasy bir aydın mölçörü bolsa gerek. Ol kezde Almatta karantin, al meni jurnalist Nursayt Jılkışıbay studiosuna şakırgan suhbat almakşı bolatın. Men wademde tım ertede berip koyup sonmen karantin kezinde kalaga kelgenbiz. Karantin o kezde Almattan alınıp tastalgan kez. Jalpı sol mölçörü esimde kalan. Söyitip bir günde Almaty kalasına auldan gelip Betauz күнгө күйүп тоткан сөйтүп Айдынбек Мухаммед менен Нурсөйт Жылкышбайга катарынан бир күндө эки сүхбөт берип, сосын ауылга кайтканым эсимде. Дал сол күнү бул маселе не маселе деп Өмүрхан Алтын ага менен сөйлөштүм. Бул не сумдук, не жагдай деп Сайрагул Сауытбай менен сөйлөштүм. Мен алдында агасы бар, артында ини карындасы бар, үйдүн ортосунда жүргөн. Ағасының сөзіне де, сынына да, әрі-бері бір-екі нұқып кеткенде көтеретін, артындағы інісіне ақылды айтатын, қолынан да жетелейтін үйдің ортаншысы сияқтымын. Әдетте өмірде де сондаймын. Алдымда әпкем бар, артымда інілерім бар. Бірақ мен өзім сыйлайтын, қадірлейтін тұтас қазақ халқына беделі бар, сыйы бар екі аяулы азаматымыздың дәл әлеуметтік желіде өстіп, досқа, күлкі, жауға таба болғанын қалаған жоқ. Сайрагул Сауытбай Лешала Өмірхан Алтын ағамызға қайтарма қарымта жауап берді. Мен оны ұнатпадым. Және бұның барлығын өкінішті деп қабылдаймын. Және мен осы ағамызбен қарындасымыздан өздерінің таратқан барлық сол видео мәлімдемелеріменен Facebook'teki Twitter'deki yazmalarını öşürüğün kere kaytarımını ötünem. Endişe әңгімені ardan bastayық. Ömürhan Altın ağam kim? 2017 yılı dünyazı Kazak kurultayında bükül jer yüzü köz tügüp oturgan bükül Kazak'tın jeke menchek jäne memleketlik mediası blogeri bäri köz tügüp oturgan kerek deseniz бүкіл әлемнің назары ауырған, аударылып отырған әлем қазақтарының 5-ші құрылтайында Қытайдағы қазақтардың геноцидке ұшырап отырған мәселесін әлемдік деңгейде көтерген адам Өмірхан Алтын. Өмірхан Алтынды сол үшін де сыйлаймыз. Қазақстанның тәуелсіздігін ең алғаш Азаттық радиосында жариялаған, оның ондай еңбектерін, ертеде еңбегін айтсаң, ол тіпті басқа әңгіме. Өмірхан Алтын ағамыз Азаттық радиосында жұмыс істеген, кейін Азаттық радиосы Германиядан Прагаға ауысқанда, ол кісілер Прагаға келгісі келмей Германияда қалып қойды. Ал жалпы Өмірхан Алтын ағамыздың сол дүниежүзі 5-ші қазақ құрылтайындағы қазақ тақырыбын көтеруі қазақ тілді аудитория соғанға дейін үнсіз қалған, үнсіздікті, мылқаулықты көзі бора тұрып, көрмеушілікті құлағы бола тұрып, естімеушілікті тасталған еді. Мемлекеттік және жеке меншік Қазақстандағы телеканалдарға дейін Қытайдағы қандастарымыздың басындағы жағдай деп бір рет болса да, екі рет болса да видеоны көрсетуге, ақпаратты жасауға мәжбүр болды. Оны әлеуметтік желіде қиып алып өстіп, ойбай 31-ші арна көрсетті, КТК көрсетті, ұлттық арна көрсетті, хабар арнасы көрсетті деп бүкіл Қытайдың қазағына көрсетті. Міне үкіметтің өзі телеканалдан көрсетті. Енді сен қорықпа айналайын. Қорықпа, бұл заңды. Сенің ағаң Қытайда сотталған террорист емес, Қытайлар жала жауып отыр.
Endişe sen ağan turalı arız ber dep kançama kazaktı sol telekanallarda körsötülgön Ömürkan'ın videosu arkılı үгүттеп насихаттап арыз берүүгө көндүрдүк. Болмаса ойбай Кытайда агамды соттады, агам туралы акпарат айтсам Казакстан мени соттайды деп үрөйлөнгөн казакта кыйсап жок болатын. Онсуз да Казакстандагы Кытай диаспорасы уюмдары сол кезде әлеуметтик желиде бизге каршы эң сумдук, эң сойкан шабуулун баштап бизди арандатушу деген. Онун катарында башка атын атап түшүндүрмөй ак коёюн. Азыр кезде эл журттун баарына сыйлы болуп жүргөн Аятжан Ахметжан деген катарлар бүкүл газеттерде, Казак үндө, Абай газетте, Кытайда ондай маселе жок, биз барып келдик, көрдүк. Кытайда казактар туштап жаткан жок, Сергжан Билашулу арандатуучу деген макала жазган. Онун баары сол заманда тарых болуп калды. Ал Казакстандагы Кытай диаспорасы уюм менен Кытайшыл уюмдар сол заманда бүкүл халыкты өрөйлөндүрүп, коркутуп арандатууга эрмеңдер, эки элдин достугуна сызат салмаңдар. Арандатушпен айналыспаңдар, заңды жауапкершілік арқалап қаласыңдар, желідегі жел сөзге сенбеңдер деп осы Қытайды қорғап, Қытайдың қазаққа жасаған қылмысын жасырып жауап, Қытайды сүттен ақ судан тынықтырып көрсетіп, әлеуметтік желіде үлкен төңкеріс, үлкен бұрқ-сарқ қайнаған айқас басталған болатын. Осыз да Қытайда әбден компартияның кепкісін көрген, Қазақстанға келіп тәуелсіздіктің дәмін сезін алмай жүрген, құжат басты болып әбден қаңғырып қаңғылес деп соңғы кезде ғана алдындағы бес садыра қойына ғана шамасы жетіп, соның өзіне тәубе деп қызын ұзатып, баласын оқуға түсірсе қуанып мәзбүр жүрген Қытайдың орта шарқы халқы, Қытайда түрмеге отырған туыс-туғандар туралы айтамыз ба, айтпаймыз ба деп әрі-сәрі болып тұрған шақ. Ömürkhan ağa osunday kezde tutas kalıqqa küş berdi, jiger berdi. Al sol Ömürkhan ağa biyik sahnaga çıkıp sonu aytudan ilgeri biz osu qara boranın astında, tas boranın astında közümüzdü topraktan, jelden aşa almay, Kıtayşıldardın tepkisine, jalasına japkan, artkan bälesine jawap bere almay, tunşıgıp kalgan bolatınız. Bizdin bar kolumuzdan kelgeni künü-tünü leksiya, künü-tünü leksiya. Onu bilesizler, o zamandagı leksiyamız жаңағы WhatsApp'ta тарайтын. Халыққа үгіттеп тұрыңдар деп. Ал сол заманда біз ең алғашқы 2 күн бұрын сол дүние жүзі Қазақ құрылтайының 5-ші құрылтай ашылудан 2 күн бұрын Алматы қаласында Әл-Фараби менен Фурманов көшесінің қиылысында Қазақстан ұлттық баспасөз клубында ең алғашқы 1-ші баспасөз мәслихатымызды өткізген болатынбыз. Сол баспасөз мәслихатына қазақтың белді зиялыларын шақырдық және оның ішінде өзіміздің Нұрхан Сұлтанбай ағамызды аттөде қалап анау Шымкенттен алдырғанбыз. Міне. Ал сол жиналыста 1-ші боп Қытайда күйе 15 жылына қақ сотталған Парида Қабылбекқызы апайымыз куәлік берді. 1-ші куәлік содан басталды. Парида Қабылбек міне күні кеше, яғни кеше Канаданың тілшісіне сұхбат берді. 10 августе 2020-да. Сол куәлік әлі жалғасып келе жатыр. Күйеуін Қытайлар 15 жылға Қазақстанның шпионы деп Қытайда нақақ соттап жүрді. Қылмысы әйелін Парида Қабылбекқызын ұлы ғалым Рақыжанды және тағы бір қызын Қазақстанға қоныс аударып жіберген үшін Рақыжан Зейнолланұлы нақақ сотталды. Ары қарай кім? Шыңжаң телеарнасындағы атақты журналист жігіттің шешесі келіп сұхбат берді. Себебі сол журналистің келіні, яғни інісінің әйелі менімен WhatsApp-та сөйлесіп, үнемі көп ақылдасатынбыз. Нәтижесінде Бағдал, Дүйсенбек Бағдал, Жеңісхан Бағдал деген аты бар. Реал өмірде құжат бойынша Жеңісхан Бағдал. Сол кісі Сәпила Қаташ апамыз сұхбат берді. Сөйтіп үлкен журналист, үлкен қазақ медиасындағы мықты аудармашы Жеңісхан Бағдал туралы. Өмірдегі аты Дүйсен Бағдал, сол құжат бойынша Жеңісхан Бағдал, соның шешесі Сәпила Қаташ апамыз. Сол баспасөзде бүкіл шындықты әлемге ашты. Ол жаңа құрылтайдан 2 күн бұрын болады. Ол да сол кезде қазақ баспасөзі ол кезде әлі қытайшылдарға сатылмаған кез. Жаңа Қытайдың диаспора ұйымдары немесе әлгі еңкіші сарылар біздің журналистердің аузын ақшамен тығындап доллармен кеңірдектерін бітемеген кез. Сөйтіп ол кезде қазақ баспасөзі бұл тақырыпты көтерді. Құдай разы болсын оларға. Одан кейін жұмадан Жарқынбек
Ол қазіргі осы Алматыдағы кәдімгі ел жұртқа танымал дәрігер жігіт, әкесін Қытайлар 10 жылға соттап жібереді. Сол жұмадан да Парида Қабылбек те менің жерлесім. Біз бір жерден келгенбіз. Бәрі менің өзімнің жерлестерім. Жаңағы Дүйсен Бағдалдың шешесі менен келіні менен WhatsApp-та таныстығымыз бар. Сөйтіп үшеуін мен ұйымдастырып шақырып ата жұрттың жігіттері сол кезде ұйымдастырып қаржысын тиынына дейін қалтамыздан, өз қалтамыздан шығарды. Естеріңізде болсын. Сол кезде конференциялардың барлығының қаржысын, ең алғашқы қаржыларын өз қалтамнан мен шығаратынмын. Себебі ұйымдасқан жігіттердің ішінде ол кезде біздің айналамызға қалталы жігіттер әлі келе қоймаған кез. Сол сөйтіп конференцияны ұйымдастырамыз. 2 күннен кейін құрылтай өтеді. Құрылтайдың алдында, сол құрылтай болудан бұрын біз Американың Radio Free Asia, Азат Азия радиосына Шыңжаңдағы, Қарамайдағы қазақтарды ұйғырлармен аралас құраласқаны үшін, ұйғырлармен қыз алып қыз беріскені үшін, ұйғырлармен байланысың бар деп, көршілері ұйғырлар ол кезде ұйғырларды тіпті 100 мыңда, миллиондап тұтқындап болған кез, қазақтар әлі тұтқындалмай, енді-енді басталған кез. Сонда ұйғырмен қатыстысың деп Қарамайда 50 қазақ, бір кезде 80 қазақтан тұтқындалған кез. Мен сол ақпаратты, аудиосын, фактісін, фотосын жинап алып, Қарамайда өстіп, қазақтарды ұйғырлармен қатысың бар екен, көршің ұйғырыңмен жақсы араласады кесіңен, бір-бірін шайға шақырып. Сол үшін ұйғырмен араласқан үшін қазақты сотта, сонда бір өмірде бір микрорайон тұрып, ұйғырмен жаңағы аралас-құралас қазақтарды соттап жатыр деп, Американың радиосына сұхбат беріп жіберемін. Сол сұхбаттан кейін ол бірден Американың радиосынан аударылып біздің Азаттыққа шығады. Сөйтеді де жаңағы сол замандағы дүниежүзі қазақ құрылтайының басшысы кім еді анау Талғат Мамашев дегенде Азаттықтың журналисті бүйтіп микрофон тосады. Қытайда қазақтарды ұйғырлармен байланысты болдың деп соттап жатыр екен, бұған қалай қарайсың дейді Мамашев. Кетші басымды қатырмай, кетші ары деп журналист итереді. Ол бір сол заманда 17 жылғы бір хит әңгіме болады. Содан жаңағы жиналыс залында Өмірхан мәселені қойып қалады. Ең соңында Талғат Мамашевті жаңа Оралман Дұрғаным бар дейтін, әлгі журналисті кетші ары дейтін, басымды қатырма дейтін атышулы сол Талғат Мамашевті жұмыстан кетіріп орнына мынау түк істемейтін, түк жасамайтын, тіпті Қытайда осындай мәселе барын естімеппін, көрмеппін деп бүкіл медианың алдында масқара болған қазіргі басшысы келеді. Өмірхан Алтын ағамыздың еңбегі сол. Енді Сайрагүл Сауытбай. Осы мәселеде Өмірханның қандай еңбегі бар? Жасырары жоқ. Сайрагүл Сауытбайдың Еуропаға кетуіне екі ақ фактор себепші болды. Бірінші фактор, өте маңызды фактор Өмірхан Алтын. Мен үш ақ нәрсені мысал келтіріп айтайын. Біріншісі, Сайрагүл Сауытбайдың оқиғасы кезінде ту сонау Германиядан қанша мәрте Өмірхан Алтын ұшып келді. Біз ол кісі, ол кезде біздің қалтамыз өте жұқа кез, Өмірхан ағаны біресе Алматы қонақ үйіне жатқыздық. Ол кезде біреулер аңдып қолымызды шығарды. Сол тиын тебен, кішкентай тиын тебеніміз ғана бар, сөйтеміз. Ол кезде бір жігіт соған жауапты болатын. Бір жігіт соған жауапты болып жатқызып жүрді. Енді ол жігіттің атын атап өшірді айтпай ақ қояйық. Ол кезде ол жігітіміз жаңағы әдемілеп тақиясын киіп алып жүрген кез, жәннатта 70 мың періштеге сабақ беріп жүрген кезі болатын. Кейін енді жолдан тайғанын барлық жұрт біледі. Сөйтіп Өмірхан ағамыз келеді Сайрагүлдің сотында. Ол бізге сондай рух сыйлайды. Ал екінші факторды айтайын. Сайрагүлдің соты аяқтағаннан кейін біздің Қазақстанның үкіметі оған тек пана іздеуші тұлға деген куәлікті 3 ай сайын ұзартып қана оның әптен мысын басып зықысын шығарып жіберді. Былайша айтқанда тулақша сүйретіп құртпақшы болды. Не босқын мәртебесін берейін десе Қытайдан ығады, Қытайдан қорқады. Босқын мәртебесін бермейін десе батыстан қорқады. Сайрагүл ортада тұрды. Сол кезде Өмірхан Алтын бар, мен бармын, тағы қасымызда әлгі кісі бар. Одан кейін Англиядан келген, BBC-дан келген атақты журналист Лили Ко бар. Ол одан бұрын бізге келіп, бізден сұхбатын алып, Қытайда қазақ тақырыбын көтеріп, және өзі басқа да көтеретін журналистеріне өзінің беріп кеткен сол Сайрагүлдің тақырыбын көтеріп журналистің бірі сол болатын.
Сол жолу арнай Сайрагүлден сұхбат алам деп келді. Сөйтіп Өмірхан аға, мен, Сайрагүл Сауытбай, Лилико Германияның елшілігіне бардық. Германияның сол кездегі елшілігінің адамдарымен Өмірхан ұзақ сөйлесті. Бұл оның ол кездегі бірінші сөйлесу емес еді. Одан бұрында Германияның елшілігіне Германия азамат ретінде Өмірхан аға Германияда тұрып өте көп ақпараттар берген. Ол туралы сол кездегі ақпаратты мүмкін Сайрагүл Сауытбай көрмеген шығар. Қазақ тілді басылымдарда айтылды. Біз Өмірхан Алтын ағамыз өстіп Германияның Жасылдар партиясының басшысы депутат Сара Хок ханыммен кездесті. Өстіп Қытайда қазақ тақырыбын Сайрагүл Сауытбай тақырыбын көтерді деп біз қаншама лекция сөйледік. Ерінбей іздеген адамдар біледі. Яғни Сайрагүл Сауытбайдың медиадан тыс жаңағы мысалы ең алғашқы болып кеше 10 тамызда мені атақты Евразия.net.org сайтына Серікжан Біләшұлының соты туралы тағы да кеше мақала жазды. Атақты Крис Рикольтон деген журналист бар. Лондондікі, Англиядікі. Евразия.net.org Американың сайты. Соған жазып отыр. Сол Крис Рикольтон ең алғаш Сайрагүл туралы батыс медиасын шу өткізген журналистің бірі. Одан бұрын ақпаратты бәріңіз білесіздер. Сайрагүлдің қайнысы маған келеді. Мен видеоға түсірем, оны аударам. Сөйтіп бүкіл батыстың Facebook мен Twitter-ның шаңын қағып жіберген болатынбыз. Сөйтіп бүкіл батысты дүрілдеп тұр. Бірақ Германия елшілігіне көтеру Сара Хокпен кездесу Өмірханның еңбегі. Оған ешкім таласпайды. Мен екі бастан таласпаймын. Яғни артынан болған оқиғаны айтайық. Артынан Америка елшілігіне кірдік. Америка елшілігіне кім кірдік? Өмірхан Алтын бар. Мен бармын. Тағы бұл жерде мен бір нәрсенің атын атасам да атамасам да болады. Қытайдан қашып келген тағы бір қазақ болды сол кезде. Ол кезде ол ашық-ашық барған кезі. Тағана бір жігіт болды. Атын айтпай-ақ қояйын болды. Сайрагүл Сауытбай болды. Сайрагүл Сауытбай кейін Еуропаға барғаннан кейін жариялаған Қытайдың түрмесіндегі қазақ әйелдеріне жасайтын қорлық зорлық туралы сол кезде Америка елшілігіне айтты. Сайрагүл Сауытбай сен естіп отырсаң, есіңе салайын, айттың. Бірақ біз оны жарияламадық. Себебі елшіліктің ішіндегі әңгіме, сен әлі ресми ақпарат айтпағаннан кейін сенің атыңнан Сайрагүл айтты деп біз жарияламадық. Сөйтіп Америка елшілігімен сөйлестік, Германия елшілігімен сөйлестік. Сосын олар сол кезде айтты, Германия елшілігі не деді? Абзал Құспан қат кіргізген жоқ деді. Абзал сөйтіп қалып қалды. Германия елшілігіне іштеңе дым істеген жоқ Абзал. Оның мақсаты не екенін білесіздер. Оны өзі біледі, не Құдай біледі. Ал кей Өмірханның үшінші еңбегін айтайын. Жарайды, бұл жерде мен толықтырайын. Германияның елшілігіне, Американың елшілігіне, бұл жерде Сайрагүл Сауытбайдың мәселесі туралы бізге берген жауабы бір бірдей. Олар не деп жауап берді? Халықаралық заң бойынша шекара бұзып, дініне, нәсіліне, тегіне, саяси көзқарасына, өзінің топтық, тектік, рулық, нәсілдік жаңағы құрамына байланысты қақпай қапшыраған қауым екінші бір елден өміріне қауіп төнген кезде қашып барып баспана тілегенде, саяси баспана тілегенде, ол міндетті түрде соның аяғы бірінші тиген мемлекет халықаралық саяси баспана беру келісіміне, Женева келісіміне, Вена келісімдеріне сай, ол бірінші сол ел баспана беруге тиіс екен. Оның құрамында Қазақстан бар екеміз. Біз ол келісімге қол қойып қойыппыз. Яғни қандай да мысалы соғысқан елдерде су апаты, зілзала болған елде, немесе қандай да бір қауымдарды, азшылық қауымдарды, саяси ұстаным мен дініне, тағы басқа факторларға байланысты қақпай ұшыратса, қашып біздің елімізге келсе, біз оны шартсыз түрде саяси баспана беруге міндеттелген ел екенбіз, қол қойыппыз. Сондықтан олар айтады, Қазақстан үкіметі Сайрагүл Сауытбайға саяси баспана бергеннен кейін ғана оны тек қана Женева паспорты деген паспорт берілсе, немесе Женева паспорты берілмей Қазақстан үкіметі оны босқын деп таныса ғана біз Еуропаға алдыра аламыз деп. Жауап бірдей. Ал екінші жағдай. Қазақстан үкіметі ресми түрде Сайрагүл Сауытбайға саяси баспана беруден бас тартқан жағдайда, онда біз оған саяси баспана бере аламыз деп. Ал қазірші деді. Қазіргі жағдай. Қазақстан үкіметі не оған саяси баспана бермей, беріп отырған жоқ. Не бермейміз деп ашық айтпай отыр. Не беретінін, не бермейтінін айтпай, екі ортада тұр. Сондықтан Сайрагүл Сауытбай ісіне біз дәл қазір кірісе алмаймыз.
Сондықтан Қазақстан үкіметі жаңағы asylum seeker документін, яғни пана іздеуші тұлға деген уақыттық документ, яғни саяси босқын деген нақтылы куәлікті беруден бұрын Сайрагүлге жаңағы пана іздеуші тұлға деген куәлікті екі рет ұзартып, үш рет ұзартып, одан қайта сот болып, одан қайта ұзартып, әбден бытқыды ғой, бәленбай сот білесіңдер. Ең соңында Қазақстан үкіметі не оны босқын деп танимыз, немесе танымаймыз деу керек екен. Сол кезде барып біз Сайрагүл Сауытбайға таныса, оны босқын, Қазақстан үкімет босқын деп таныды, босқын халықарада кәдімгідей жер шар азаматы ретінде жинау паспортымен жүре береді деп біз оны Еуропаға қалдыра аламыз дейді. Бұл жерде тағы бір шарт бар. Екіншісі, Қазақстан үкіметі саяси баспана беруден бас тартқан жағдайда, онда біз оған баспана береміз деп, бұл да келісілген дейді. Сондықтан біз Қазақстан үкіметінің қандай бір шешім қабылдауынан бұрын Сайрагүл оқиғасына кірісе алмаймыз деді. Енді қара. Көп адам ойлайды. Сайрагүл Сауытбайды Айман Омарованың күшімен деп. Бұл жерде Айман Омарованың еңбегін жоққа шығармаймын, бірақ Айман Омарованың еңбегі бұл жерде оның көбірек жасаған жаңағы жарнамасы көбірек болды. Ал анығында мен Айман Омарованың еңбегі туралы бұл жерде бір мысал келтіремін. Біздің бала күнде бір көршіміз болды. Сол бала айтшылаймыз, айт кез, құрбан айт, ораза айт кезінде ауылдан ауылға қыдырып. Жаңағы жігіт бауырсақ көрсе сыпырады тура. Яғни ол кезде бауырсақ көп жаңағы. Үстен толып, тау төбе қылып бауырсақ көрсе. Сол жаңағы ол жігіттің енді тамақ саулығында гам жоқ. Күшінде, қиқымет, бір өзі жаңағы біздің 5-6 ауымыздың күшіміз бар болатын. Доп ойнаймыз баскетбол. Тамаққа тоймайтын. Сол үш үйден кіріп, төртінші үйге кірген кезде айтшылаймыз ғой. Сонда барып, уф, осы үйге келсем қарным тояды дейді. Енді жылда айтшылаймыз ғой, ораза айтта айтшылаймыз, құрбан айтта айтшылаймыз. Сонда жаңағы өзіміздің ауылда жаңағы ретімен кіреміз өзі бір қалыптасып қалған формуласы жоқ. Бірінші біздің үйден басталады, бәрі бізге жиналады жаңағы. Сөйтіп бізде кітап көп, менің үйім өзі тұтасымен бір кітапхана болатын. Сонда ары қарай айтшылаймыз. Содың үшіншіде төртінші үйге кіргенде барып ол айтады, уф, осы үйге келсем бір бүйірім шығады, қарным тояды дейді. Мәселе оның қарын тойы ол алдыңғы үш үйде оның бүкіл қарына барды ғой, ана максимал шегіне жетпегенмен барды ғой мысалы. Мысалы ол жігітті айтайық, мысалы 50 бауырсақ жегенде тойды дейік, мысалы. Ол оған деп бірінші үйден 15 бауырсақ жеді, екінші үйден 10 бауырсақ жеді, үшінші үйден 10 бауырсақ жеді. Сосын оның қарынының жаңағы сигналы 50-ші бауырсаққа барғанда тойдым қанағат деп тоқтатады ол мысалы. Сонда ол сол төртінші үйден ғана тойған бола ма? Онда алдыңғы үйдің бауырсақтары есеп емес пе оның қарынның тойына? Тура сол сияқты. Сайрагүл Сауытбайдың ең соңғы делосын алушы Айман Омарова. Бірақ Сайрагүл де, халық та көп адамдар бір қате түсінік бар сияқты. Айман оны құтқарған жоқ. Анығында Сайрагүлді құтқарушы ту баста тіркелмеген нағыз аташы теріктілер. Ол кезде біздің ішімізден жаңағы құзыретті органдар немесе басқа органдар бізден әлі сатқындарды ыдыратып алмаған. Олардың бар мақсаты бізді жабу ғой, тоқтату. Сөйтіп біреулерді сатып алды, біреулерді алдап алды, біреулер пендешілікпен кетті. Бірақ біз әлі жүрміз. Біз сол өз қалпымыздан ұстанған қалпымыздан қалмай келеміз. Ал сонда қара. Сол заманда Сайрагүл Сауытбайда бүкіл ақпаратты қараңыз, Google-ден іздеңіз. Швеция деген мемлекет Сайрагүлдің оқиғасы болудың кезінде Еуропа парламентінің ішінде Швецияның өкілі бірден жариялады. Қазақша іздесеңіз де шығады, ағылшынша іздесеңіз де шығады. Швеция үкіметі Шығыс Түркістандағы, яғни Қытайдың Шыңжаңындағы қазақтар мен ұйғырларға жасалып жатқан, қырғыздарға жасалып жатқан геноцидке байланысты кімде кім паспортында туған жері Шыңжаң деп көрсетілсе, оған шартсыз түрде азаматтық және босқын мәртебесін беріп, қанатымызға аламыз деді. Швеция бір жан саны өте аз. Екіншісі Еуропада өте бай бақауат дейді. Және оған Еуропада басқа елдерде мысалы Германияда, Францияда мысалы түріктер, арабтар көп. Швецияда шетелден келетін швед емес халықтар өте аз. Яғни олардың халқы өте жаңағы бір халық. Сондықтан олар да Еуропаның заңына сай көп халықты болу, немесе жұмысшыларды көбейту, халықтың жаңағы жасасу мөлшерін арттыру үшін оларға кәдімгідей иммигранттар керек. Сөйтті де Швеция бірінші болып жай Канада сияқты, Америка сияқты бізге еңбек күш керек деп Азиядан, Вьетнамнан, Қытайдан немесе Филиппиннен жұмысшы алған жоқ. Ол бірінші саяси иммигранттарды аламыз деді. Тек қана паспортында Шыңжаң деп жазылғанда шартсыз түрде қабылдаймыз деп Сайрагүл Швецияға барудан кем дегенде 8 ай әлде 10 ай бұрын жариялады. Мен енді бүгін алдын ала дайындалғам жоқ, оның ақпаратын Google-ден іздесеңіздер табасыздар.
Facebook'tun Atajuk Kazakı Men Radyosu'nda, YouTube'tun aslında men osu siltemenin tüp nüskasını salamın. Kazır. Al sonunda karanız. Europa bir odak. Europa bir el. Onun için de Fransa sonu bir ülkesi yap, Germania bir ülkesi yap, Şvetsiya bir ülkesi yap. Söyledim Şvetsiya onu bayağı da jarayanıp koydu. Söyledim Şvetsiya'a barıp, bozkın mertebesini alıp, azamattığı alıp, hükümetten kömek alıp yatkan adamlar biraz var. Şıgıs Türkistan için birinci kuşağın aşkan el Şvetsiya. O Sayrağulge birinci aşıp durgan yok. O odan əlde qayda bürün jarayanıp koydu. Jäne bizdin Germania elçiligine, Amerika elçiligine bizdin ağılşın tilinde jazıp Sayragul turalı onun ömür bayanı keşirmesi qalay bolup, bärin tipti şetel saytlarının, mısal eñ alğaş jaña kürsürük költündör jazdı, odan keyin jaña BBC jazdı, New York Times jazdı, Washington Post jazdı, CNN jazdı, Daily Mail jazdı, jaña Global Mail jazdı, osunun barlığın printerden çıkarıp Sayragul üçin mınandai mınandai kuşattardı kirgizgen kezimiz sol kez. O kezde men tutkundalmagan kezim. Söytüp analar tınıştandır. Söyütüp Sayragul Sautbay'dan okuyasında Ömürhan Altın ağamız artınan Germaniyada tağı parlamentke hat kırgızedi. Parlamentke hat kırgızedi. Söyütüp Germaniyanın parlamentinde Sayragul'dun meselesini tu basta jene sosun artınan Sayragul Kazakstan'da kayta kayta asylum seeker yani panaz deuşu tulga degen ayıbır vaqtça güvelikin uzartalmay əbden esi şıgıp jene 1-ci tamızda 2000 18-ci yılı 1-ci tamızda Sayragul'du şart türde baspostandığından şekteu jazasın koldan uyğamaq kalğanda ol sottun hükümüne deyin Sayragul taldı korğanda əyeldir türmesinde jatdı. Sottun hükümü şıkkanga deyin Sayragul türmede jatdı. Men sizlerge bir nersen aytayın. Sottun hükümü şıkkanga deyin Sayragul taldı korğanda türmede jatdı. Sottun hükümünen keyin bar jağağı Baspostanlığın şekteu jazası boyunda üyüne uyğamaqta boldum. Misal men Astanada uyğamaqta boldum. Sol siyaqta. Sayragul'du zansız şegara buzdu dep söyitip sottadı Kazakstan. Al artınan sol jağağı panazdeuşi tulğasını uzartatın kezde de Germania elçiligine arnay türde kirip kujatını tapsırgan sol Ömürhan Altın boldu. Jäne biz bolduk. Al Sayragul'dun bul meselede Ömürhan Altın ağamız ben ortada bir tüsünbestigi boldu. Bu yerde köp nerse tüsünbes bolup tur. Sayragul özünün videosunda Ömürhan Altın ağamız onu biraz ağalık aşumen, minezben jaña biraz aytta. Ömürhan ağamızdın şaşı mine ağamızdın jası birazğa keldi bilesizler, biraq şaşı degen tipti, hali bir tal ağı joq. Mına şaşı tik adamnın minezi de tip bolat. Onun üstüne ösken tuğan jeri Türkiya, ösken jeri Germania, oğan ana nemislerdin bir sözdiligi, tip minezdiligi sinip qaldı. Сол Сайрагул өткөндө оган каршы айткан барымта сөзүндө бир нерсени айтып калды. Мен Америкага барганда, Конгресстин жыйынасына киргел турганда Ömürhan Altın ага өстүп, Атажурт тууралуу айтпа, биздин Европа Казак форуму тууралуу тиркелген уюмда айт, Атажурт тиркелмеген уюм, солтан ал жерде мен айт деп айтты дейди. Ömürhan Altın агабыз осындай сөздү айткан болсо, эндеше Ömürhan агага осы сөздү айткызган тагы бизбиз. Себеби Ömürhan ага Германияда сол уюмду тиркейтин кезде биз 17-нчи жылы 3 рет тиркеу тууралуу бизге расмий түрдө жаңагы тойтарыс берилген кез. Биз тиркете албай койгон кезбиз. Ол кезде типти билесиздер маган акимчилик иш кийин жаңагы 2019-дун акпан айынын 13-ү артынан наурыз айынын 5-и апелляциялык сотко бердим. Сонда мени тиркелмеген уюмга жетекчилик иштет деп акимчилик сотко тартты. 250 000 теңге, ягъни 100 айлык эсеп көрсөткүч акимчилик жаза колдонду. Айыппул салды. Ал сол кезде Ömürhan Altın ага бизге ой тастады. Мен өстүп Европада тиркесем. Бирден кооз колдоп кубаттадык. Ömürhan ага тиркеңиз. Бүкүл арыздарды, бүкүл видео тестимонияларды, ягъни видео куагерликтин баарын беремиз. Сиз ар карай көтөрүңүз. Ömürhan аганын Жасылдар партиясындагы Сара Хөппен кездесүү, мунун баары акпаратта чыкты го, мисалы. Сол сыяктуу Ömürhan ага Германияда жана Европа деңгээлде бул такырыпты өз бетинче көтөрдү. Биз Казакстанда тиркеле алмаган эң Ömürhan аганын сол уюмду тиркеүүнө Biz müttelü bulduk. Jäne biz koldaymız dedi. Jäne o kezde bizdi kazaktar koldap turdu. Tipti Ömürhan aga bay adam emes. Kebir adam oylaydı Europanın kazağı bay dep. Jok, olar da sol kündelikti, kündelik tauып oturgan siz ben biz sıyakta. O jerde kımbatçılık bilesi. Üy kımbat, jürüs turus kımbat, tamak kımbat, et kımbat, 1 kilogram sigirdin eti bälenbay euro bilesizler. Ömürhan agamızdın jürüs turusuna bizdin şamalı kömektesip turatın sebebimiz sol. Sebebi Ол кисини колдоп турган Европада казагы аз, Түркиянын казактары да бизге осы убакытка дейин Түркиянын казактарынан энди берген тийиминин санын айтсам, адам уялат. Анда-санда жана өздөрү
Kazakstan'a kelgen bir Kazakstan azamatı olan türklerden bir 2000 tenge 5000 tenge bergen aytamız. Türkiye'nin kazaklarının köbü balasın Pekin'de okutup, Şanghay'da okutup, tipte sol bizden Kazakstan'dağı ana Kıtayşıldardan arman Kıtayşıl bolup ketkenin 100% şın. Fransiya'dağı Abdullah, Ömürhan, Bəbsəlem Oktan sıyaqtı sanaulı, sausakpen sanarlı, tağı bir neşe jağağı, Janaltay, Meryem Hakim sıyaqtı apalarımız ben ağalarımızdan tıs, Kıtay'da kazak takırgın kötürgün, Türkiye'nin nemese Europa'nın baska kazakın körgün jokpız. Körgün jokpız. Көтөрүп, мисалы, Европанын Баленбай элинде казак уюму бар. Жок, эч кайсы көтөргөн жок. Францияда казак уюму бар, Германияда казак уюму бар. Көтөр, не уюмду түрдө, не өздөр жеке активдик ретинде, немесе секе мындай журналисттерге бардык мине саган жиберейик дедик. Секе мындай видеолордун түп нускасын жиберши. Ал журналисттер үчүн жарыяланбаган видео керек. Жиберши биз бириусу, бир медиага сухбат берген, немесе осындай болуп жатыр деп көтөргөн, немесе журналист жиберген. Немесе бизге бир каржылай көмөк берген биреу жок. Олар Казакстанда Кытайшылдардан арман баладарын, кыздарын, келиндерин, немерелерин Пекинде, Шанхайда Кытайлар тегин окутту. Сатып алып койду баягынын баягысынан. Ол ашчы шындык. Ашчы шындык. Маган десе мени боктосо боктой берсин, ашыкка чыгып, мен көтөрдүм. Мен өзү бален жерде макала жазгыздым, түгөн жерде айттым деп, маган Европанын, Түркиянын бир казагы чыксын чыгане. Осы уақытқа дейін мен көтер бізге көрмей, біз надандығымыздан білмей қалған болсақ. Дәлелдесін. Кім қай жерде, қай Facebook-та жазыпты, қай медиаға сұхбат беріпті, қай журналистті бізге жіберді. Жоқ. Өмірхан Алтын ағамыз көтерді, Бәбсәлем Октан көтерді, Қалман Қосшығыт көтерді, Париждегі Абдулла көтерді, тағы бірнеше санаулы мен аттарын қазір ұмытып отырмын, санаулы кісілер көтерді. Қалғандар жатыр. Жатыр. Олар не біздің жоғары жақтан ықты, не Қытайда оқып жатқан бала шағасының қамын ойлады. Ата-бабаларын Қытайлар қынадай қырды олардың Тибетте. Үндістанның шекарасына басып кіріп тұрып қырды, е? Тибетте қынадай қырды. Енді солар сол ата-бабасының өлтірген Қытайдың өкіметінің жақтасы болды. Құдайға тапсырдық. Құдайдың алдында есепті өздерің бересіңдер. Ал осындай үнсіз ортадан Өмірхан Алтын дейтін кісі шығып, құрылтайды айтпайық, жаңа Сайрагүлдің еңбегін қаншама еңбек, қаншама мәрте Алматыға келді. Иә, әрине кейде билетіне көмектестік, қонақ үйіне көмектестік, енді оны міндеттемейміз. Бірақ сөйтіп қалтасы қалың болмаса да осы тақырыпты Өмірхан көтерді. Сондықтан Сайрагүл Сауытбайдың Еуропаға кетуіне, азаматтық алуына бірінші болып ықпал еткен адам Өмірхан Алтын. Ал енді екінші бір тақырыпты айтайын сіздерге. Көп адамдар біле бермейтін тағы бір тақырып бар. Көп адамдар біле бермейтін. Сайрагүл Сауытбайдың жаңағы азаматтық алып жаңағы Қазақстанда Қазақстандағы Сайрагүл Сауытбайға азаматтық керек жоқ. Оған бірінші саяси босқын мәртебесі беру керек дегенде мен Астанада сотта отырып айтқам. Сайрагүл Сауытбайға азаматтық емес, саяси баспана керек. Себебі біздегі кейбір адамдар Сайрагүлге мә, Қазақстанның паспорты, аузыңды жап та үйіңнен шықпай сиырыңды салып тыныш отыр деуге барған. Соны өзім басым істі болып отырып, сотта отырып мен айттым. Саяси баспана сұраймыз, Қазақстан Республикасы саяси баспана бермесе, біз оны шетелден сұрауға дайынбыз деп мәлімдедік. Енді қараңыздар, көп қазақ мекен. Міне, мен сол кезде Астанада әлі соттамын. 2019 жылдың апрелі ма, майы ма солай. Мен өзім соттамын, сөйтіп отырып, тағы сотта Сайрагүл туралы сұраған елге сөйтіп интервью бердім. Азаттыққа бердім, басқа жеке блогерлерге бердім. Міне Сайрагүлге Қазақстанның азаматтығы емес, саяси баспана керек деймін. Себебі Сайрагүл Қазақстаннан саяси баспана алса, жер шарындағы
Kıtay'dan konus lagerinden bar baspan algan bir iş adam bolat. Yani Kazakstan hükümeti osuğanga deyin Kıtay'da konus lageri barı moyındamagan, moyındagan bolat. Bunun jaga mede pasportu bere salsa onda onun zandı türde şegerden kelip azamattık algan kalın 100 mıngdagan nemese 1 milyon Kazak'tan ne ayırması bolat? Sayragülge azamattıkta koya turup birinci bozkın mertebesini bergizip onun sayasi statüsün alabız. Sonda gana Sayragül älem aldında Kıtay'dan kılmısın aşuşu bolat dep türüp söylüyordu. Ал енді қараңыз. Мен соттағы сөзім YouTube-те тұр, сол датасы менен. Енді қараңыз. Сол кезде Сайрагүлдің мәселесі бойынша Айман мен сотма 1-2 рет барды ғой Астанадағы сот өзі. Қанша 10 рет сот болды ма? 1-2 рет барды. Білесіңдер ме? Санасаңыздар ертең ұрпақ қанша рет барды? Қанша рет онлайн болды? Қанша рет сот кісі жабылып қалды, жалғанбай қалды? Депті интернет жоқ болса, тіке сот кісіне жалғаса, ол да өшіп қалған мысалы. Сондай сот болды. Сотта мысалы ана менің арындап тұрып, заланып тұрып, судьялардың өзін сотта, прокурордың өзін көзіне шұқып сөйлейтін лекцияларым бүкіл Қазақстанда миллион реттен асып көрілді ғой. Facebook-те миллион, YouTube-те миллион, ол біреу көшіріп салса, ол да миллион болып кетті мысалы. Тұр каналда тұр. Біздің каналда да, Азаттықта да тұр. Сол заманда Айманға мен айттым. Сотта Сайрагүлге азаматтық деген сөзді айтпа. Айтпа дедім. Мәдейді де берет, беретінен бұрын кәдімгідей оның өзін қымбаттатып, жаңа иттің боғы, не сияқты қылады. Мәдейді аузыңды жап ешқашан айтпа дейді. Себебі Сайрагүлді одан бұрын, Айманнан бұрын Абзалменен Сәуле не деп жазды? Сәуле қазақ үнінде мақала жазды. Сайрагүл Сауытбайдан Рәбия Қадыр жасаудың керегі жоқ деді. Рәбия Қадыр кім? Ұйғырлардың шетелде жүрген әйел саясаткері. Түрмеден оны Қытай, Америка құтқарып алып кетті. Қазір жаңа өзі шетелдегі диссидент ұйғырлардың лидері болып жүр. Сайрагүлден өйтіп саяси лидер жасаудың керегі жоқ. Ол баласын сағынып келген ана дейді. Қысқасы олар үшін баласын емізіп отыру керек екен Сайрагүл. А сонда ана жақтағы 100 мыңдаған қазақтың тақырыбын кім айтады? Қорлығын кім айтады? Әлем қауымдастықтан көмекті кім сұрайды сонда? Сайрагүл ана екен. Ана саясатты айтпасын, ана көрген қорлығын айтпасын, ана өз жердегі қорлық көріп жатқан қазақтарды айтпасын деп кім айтты? Осы тағы біреулер жазып жүр. Ана баласын аңсап келген анадан саясаткер жасаймын деген алаяқтар ай деп тағы біреу жазыпты бір сектант. Ана саясатқа кірмейді дегенді қай жет әкең айтты? Сол кезде Сайрагүлге осы саяси баспана тақырыбы деп түстей қатып қалған адам емін. Айманға соны үйреткен демеңіз. Мысалы, кім қашып келді Сайрагүлден кейін? Менің қарындасым, мына біз Найманның қарагерейінің ішінде, Найман жаңағы Төлегетай, Төлегетай Қытай бидің баласы, Төлегетай төрт Төлегетай, Садырматай төрт ұл қарагерей болып, жаңағы бай жігіт болып, сол оның ішінде біз Болатшы деген елміз. Сол Болатшы деген елдің ішінде мына іле бетіндегі Болатшылар қыз алыспайтын, бір-бірімізбен қыз алыспайтын ең кішкентай руымыз. Соның ішінде Қайша ақан қызы дейтін қарындасым қашып келді. Екеуміз екі облыстың қазағымыз. Анау жылап кетті. Сол екі облыстың қазағымыз, бірақ қыз алыспайтын рудамыз. Сол Қайша ақан қызы қашып келді. Қайша ақан қызы қашып келді, ең алғаш тағы да сол. Білесіздер кімге барғанын. Оның бәрінің дәлелі бізде анау қай заманғы дәлел факты бәрі бар. Ал сонда Қайша ақан қызын азаттыққа берді, жазбады, экзаттар берді. Аймандар оны жаңа саяси баспана мәселесін ете алмай, Айна Шорманбаеваға дейін бергіздік. Не халықаралық құқық қорғаушы Айман Шорманбаева. Артынан Америка консулына шапқылады жігіттері. Оның бәрінде біз бармыз, одан бұрын да біз бар, ұсталудан бұрын да жаңа біз бармыз Қайшаның ісінде. Ол туралы кейін асықпай таңдықтанға жалғап айта аламын. Ал ең соңында Қайша ақан қызының соттары Жаркентте білесіздер, жетім қыздың сотындай болып, там-тұмдаған бір екеуімен жаңа тіркелген біздің атымызды жамылып мәжбүрлі түрде бізден тартып алды ғой Ербол Дәулетбек пен Қайрат Байтолла және Айман үшеуі ғана қатысқан соттар болды. Ербол Дәулетбек, Қайрат Байтолла, Айман Жаркентке барады, сол қорғас шекарасын өткен Айман үшеуі қатысады. Ең соңында Қайша ақан қызының мәселесі ушығып шешілмей кеткен кезде қайтадан айналып келіп бізді тапты. Бекзат екеуі сұхбатты жіберді, бүкіл Америка, Еуропаны тас талқан шығарды. Ақпарат ағылшынша, французша, испанша, италияша, немісше бірақ жандырып жіберді.
Ал Кайшаканның мәселесе ен соңда қайтадан оң бағытқа шешілуге мәжбүр болды. Тура сол сияқты Сайрагүлдің мәселесінде де Абзал Құспан мен Сәуленің жаңағы Сайрагүлдің оқиғасы кезінде қандай оқиға болғандығын барлықтарыңыз білесіздер. Сайрагүл, сен де ұмытып қалған жоқсың. Біз сол кезде қанша рет саған ренжідік. Міне, мен сенің бір жақын ағаң сияқтымын. Тұтас елге саяси сауаттылығы жағынан, мысалы себебі мен бұның барлығы мен басымнан өтті ме бұл оқиға? Өткен жоқ. Бірақ мен соны оқиым ғой. Іздеймін ағылшынша. Шек қашқан аузым дейтпей жаным. Жаңа саяси босқындарды қалай, Еуропа қандай береді, басқа елдер қалай береді, даму үстіндегі елдер қалай саяси босқын мәртебесін береді, ол үшін қандай шарттар керек, саяси жаңағы баспана тілеуші тұлғаның қандай құқылары бар, соның барлығын оқып ізденіп жанталасып жүрген адам бізбіз. Ал көбелі ойлайды қазақ болғасын қалу керек дейді. Мәселе ол қазақ болған қалу, ол эмоция, ол түйсік, ол сана, сезім. Бірақ сенің халықаралық нормаларың, құқықтық нормаларың бар ғой. Абзалды жаңағы Жаркенттегі сотқа баратын кезде Қытайдың бүкіл жаңағы шекарадан бұзып өткен адам қалай жазаланады? Шетелге қашып шығып, шетелдегі жау күшпен астасса, тұтқындалса, өлім жазасын үкіметтеді, мемлекеттік құпиялық тәшкерлесе өлім жазасын үкіметтеді, шекараны заңсыз бұзып өтсе бір жылға сотталады, бірақ шетелде жаңағы ақпараттар жарияласа өлім үкіметтеді деген сол баптардың бәрі мынандай бап, мынандай заңдары бар, бәлен жылда халық құрылтайын өтіп түген кезден бастап атқарылсын деп соның бәрін тастайық баптар Абзалдың қолына ұстатып отырған біз болатынбыз. Әр жолы барғанда 40 машина ұйымдастырып, бүкіл ауыл-ауылдың адамдарын Жаркентке жинап, Алматыдан 40 машина делегат болып Сайрагүлдің сотына баратын біз болатынбыз. Ол Сайрагүл түрмеде отырды. Ол Сайрагүл жаңағы мен оның арасынша мен тұтқындалып кеттім, мен өзім 6 ай үйқамақта отырдым түрме құсап. Ал мен шыққанша Сайрагүл кетіп қалды. Ол әңгімелердің бәрі айтылған жоқ. Уәли ислам оның бәрін есінде қалды ма? Уәли де ол кезде қатты әбіржіп, бірде алай сөйлеп, бірде былай сөйлеп, біресе былай, біресе былай бір шешімге келе алмай қанша ауытқыды. Біз оның бәрі Сайрагүлдің міні, Уәлидің міні демейміз, мәселе оған түсіністікпен қараймыз. Мысалы, Сайрагүл Абзал мен Сәуленің етегіне намаз оқып кетті ма? Кетті. Атажұртты лақтырды ма сол кезде? Лақтырды. Біз конференцияға 4 рет шақырғанда Сайрагүл келмей қойды ма? Шыл. А сонда мен ренжідім ба? Ренжідім. Сайрагүлге телефонды бақырдым ба? Бақырдым. Тіркелмеген нағыз атажұрттың жігіттерінің бәрі куә. Бірақ Серікжанның ашуы тілінің ұшында. Жақсы адамның ашуы жаңағы бірдемде. Тасыр түсір етіп ашуым келеді, артынан қайтап сосын ренжігенімді де ұмытып қаламын. Сол кезде ренжідік, Уәлиге де бақырдық, ұрыстық. Ең бірінші Сайрагүлдің қайнысы Нұрболат. Кел, Серікжан аға менің жеңгемді тұтқындап кетті дегенде сол видеоны салып, бірінші батыстың әлеуметтік желісін тас талқан қылып, 2 сағаттың ішінде бүкіл батыс ақпаратын шулатып жібергенде сол Нұрболатты алып келіп, ай мен сөйлеп жатырмын. Нұрболатты марқұм шешемнің телефонымен түсірдім, себебі шешеме укол салдырып жатқанмын. Сол телефонмен түсірдім. Өзімнің телефоным тынымсыз жаңағы телефон. Бір минутта мен бір телефон сөйлесіп болғанымша 10 телефон келетін кез ол. Бүкіл ел қоңырау шалады. Жаңағы туысы қамалған, сотталған ел жылайды, аңырайды, кеңес бересің. Бір адамға айтқан сөзіңді 10 адамға қайталап шығатын кезім. Амал жоқ, шешемнің телефонымен түсіріп, шешемнің телефонына жаңағы шетелдік журналистердің нөмірін қосып, соларға жіберіп сөйттім. Сол бірінші Сайрагүлдің мәселесін маған жеткізген оның қайнысы болатын. Ал одан кейін барып қазақ тілді ақпараттар кетті, одан кейін барып жаңағы Абзал деген жаңағы Қазақстандағы ең атақты жалақор бар ғой, өткен Арман Шораевтан жала жапқан үшін маңқасар кешірім сұрады сотта, видео мәлімдеме тарады. Сол айтты, Сайрагүлді біз көтердік, Серікжанмен қатысы жоқ деп. Енді адам дегенде бет болмаса, ұят болмаса, ар болмаса, осыншылық деңгейге дейін барады. Бұл бетсіздіктің шексіздігі деп айтуға болады. Бетсіздіктің шексіздігі. Unlimited бетсіздік. Ал енді сол Сайрагүлдің оқиғасында артынан Абзалдар бізден Сайрагүлді алып кетті. Сайрагүл алды да Абзалды еркек құдай деп, Сәуленіні ұрғашы құдай деп табынып кетті. Сөйтіп біздің конференциялар келмейді. Журналистер шақырса, Сайрагүл, я мен барам сұхбат беремін дейді, келмейді. Сайрагүлге айтамын, айналайын. Ана Абзалдың мен Серікжан деген оңбаған Сайрагүлге атын жамылып журналистерді шақырып деп Абзал тағы жала жапты, білесіздер. Серікжанға журналистерді мен таныстырдым деп Абзал екінші жаласын жапты, білесіздер. Бұл адамның фантазиясы қиын болса Абзал бір ауыз жаңағы ағылшынша білмейтін Абзал сөйтіп бүкіл аспаннан жауған журналист Абзал жаудырыпты бізге міне. Осындай бетсіздік болады, арсыздық болады.
Негизи маган канчама адамдар келди сол абзалдың саган марандык жапкан жаласы үчүн жаңа сөзүн өткөндө санаса 10 чакты сөз бар экен. Әр сөз үшін бір рет қылмыстық іс қозғап, әкімшілік іс қозғап, ең соңында жаңағы адвокаттық правасынан айырып береміз деді. Жоқ, мен жүре берсін деді. Енді ол әртіс қой. Ол әртіс. Саяси әртіс болып, саяси жаңағы әртістігін қозғап, тағы біреулердің артында жүріп, тағы біреуді қорғап сөйтіп жүре берсін әртіс болып. Ол кезінде Қосановтың командасы болды жаңағы. Немене? Жаңа Қазақстан ба бірдеңе дегеннің бірдеңесі болып жүрді. Қысқасы қай жерде әртістік бар, ол енді рөл сомдайды. Жаңа құлда шара жоқ, бұйрығы қатты болса, бар деген жеріне барып шауып жүрген. Ол рөл сомдайды, ол адвокат емес нағызында ол. Ал сол кезде Сайрагүл бізді қанша рет ренжіттің? Біз де ренжідік. Бейне Өмірхан Алтынаға сияқты, біз де саған ренжідік. Жасырмаймыз. Бірақ біз ренжіп саған ұрсып, Вәли Исламға сенің күйеуің ұрсы бақырып бақырып алып ертесі тағы да айналайын Сайрагүлай қиналып қалдың ба қандай жағдайың деп алдыға бар. Міне ол біздің мінезіміз. Бұл ата жұрттың мінезі. Дәулетжан Шаймұран ағаның мінезі, Тілек Ниязбектің мінезі, Гүлжан Тоқтасынның мінезі, бұл Бекзат Мақсұтқанның мінезі, бұл жаңағы Айтқали Меллатқанның мінезі, бұл Әбілқайыр Төлеуханның мінезі. Бұл сол кездегі ғалым Рақыжанның мінезі, бұл сол кезде ата жұртта қолдап жүрген ата аталмаған Нұрғали Сәби, жаңағы Оралбек Зағыпар, о жетеді Нұрхан Сұлтанбай, Құнанбай Байжен, айтсам да шашым жетпейді. Сол азаматтардың бәрінің мінезі сол. Бәріміз ренжідік саған. Бірақ қайтсын бейшара. Қауіпте тұр ғой, тағдыры қылдың үстінде тұр ғой деп, біз саған телефонды ұрсып-ұрсып алып, бақырып-бақырып алып, боқтап-боқтап алып, өзің бетіңе артынан тағы ертең саған көмектесіп шауып жүргеніміз сол. Неге? Себебі Құдай Тағала сенің қолыңа қазақ дейтін халықтың намысын ұстатты. Біз Сайрагүл сені жақсы көргендігіміз үшін саған жүгірген жоқпыз. Біз сенің орныңда кім болса да, Сайрагүл бола ма, Майрагүл бола ма, Қайрагүл бола ма, Жайлауқан Жайлаугүл бола ма, әйтеуір қазақтың қызы болып қорлық көріп сол жақтан қашып кесе, тіпті бір қырғыздың қызы, тіпті бір мен енді Маңғол автономияны облыс қой, қазақтың жері болғанмен өтірік солай бір. Сол жерден біреу келсе де, мен соны қорғауға дайын едім. Себебі бізге Қытайдың қылмысын ашу керек. Ол жердегі қандастарымызға қалқан болу керек, араша болу керек. Біздің мақсатымыз сол. Бізге жаңағы Сәуле Әбілдақандардың Қазақ үні дейтін газетте Бәленбайдың тиражбен шығатын Сайрагүлден саясаткер жасамақшы жаңағы анау мынау алаяқтар деп бізді жазатын содан. Біз алаяқ емеспіз, біз Сайрагүлдің басындағы нақтылы шындықты әлемге жеткізіп, сол арқылы сол жақтағы қандастарымыздың жағдайына әлем назарын аудармақшы болды. Ал сол кезде саған жаңағы деді тұр, мә деп паспорт бере салса, үнсіз қалуың әбден мүмкін еді, себебі сен сол кезде үнсіз қалдың, мүлде сөйлемей қойдың. Бірақ біз айттық саған, әй мен сөйлеп алайыншы жігіттер ей, қазір мороженое алып беремін. Маған көбей алып келді. Көбей алып беремін. Саған шөп. Маған шөп. Шөп па? Оны да алып беремін. Маған балапан. О, міне дәл құлатты, міне құлатты. Бар, бар. Бар, сен қазір магазинге алып әкеліп берші. Мен деген бар байлеме. Қол астық. Дон мен деген балтон дайды. Бар, бар, балтон әкеліп берші мыналарға. Сен әкеліп бер, бірақ сендер тыныш отырасыңдар. Шарт иә, келісім, ымыра иә. Сүлеймен, Әбдірахман, тыныштық сақтаймыз. Айтқа бұйырмаңыздар, менің қырықбайларым ғой. Мына қырықбайлармен келісім шартқа отырып алмаппын. Бұдан бұрын келісім шартқа отырып алатынбыз, қол алысып жігітше. Қай жеріне келдік? Сөйтіп, қаншама неге келдік? Тағы бір нәрсені, Уәли, сенің есіңде ме? Нұрболат келіп бізге сұхбат беріп, бүкіл азаттықты шулатып, Еуропаны шулатып болғаннан кейін сол күні түнде Уәли сен маған хабарластың. Датасы қазір есімде жоқ, сол Сайрагүлдің қашқандығы туралы ең бірінші ақпарат батысты шулатып болған кез. Сол күні түнде ораза. Сосын біз сені іздеп ауылыңа бардық. Төрт машинемен жүрміз. Төрт машинемен ауылыңа бардық. Сен кезікпей қойдың. Біз сені қудық. Бәлен жерге келіп бардық. Түген жерге келіп бардық. Сен бір кезде телефонда маған звондадың. Менің қасымда жаңа құқығы үлкен адамдар тұр екен, олар сендердің төрт машина екеніңді көріпті, Бәленбай адам телефондарың бір жерде екенін көріпті, сонда мен кезікпем, кезіксем сенімен ауаша кезігем дедім. Жарайды, мен ауаша кезігем, онда мен бәлен жерде тұрмын, ен далада тұрмыз.
Мен шешемнің әлі тірі кезі. Марқұм маған қоңырау шалады. Әй, сен мына тарауықты ұмыттың ғой, ораза кезі. Сен мына сәресін ішу үлгір деді. Ең соңда уәли сен бізге кезікпей қой. Сол Нұрболат келіп Сайрагүлді тұтқындап кетті деген күні түнде болды. Ертесі таңертең маған қоңырау шалды. Бір белгісіз адамдар шықты, маған 5 миллионда 7 миллион теңге кредит алып береміз. Сен сол кредитті алып, басында айтқан 5 миллион теңге бер, Сайрагүлді босатып береміз деген. Артынан сен ақшам жоқ дегенсің, кедеймін дегенсің, пенсияңды тоқтатқан әйеліңді анау тұтқындап кел. Онда біз банктен сақ еткізіп саған кредит алып береміз, кредит оформлет етіп береміз, рәсімдеп береміз атыңа. Бірақ сен сол ақшаны бізге бересің, біз Сайрагүлді құтқарамыз деген. Сен, мен айттым, 5 миллион емес, 5 тиын кредит алмады. Бәр менің ескі телефонымда записі тұр. Бәр ескі телефонда записі тұр. Тіпті сенің ызаланып, ызаланып, егер Сайрагүлдің мәселесі шешілмесе деген аудиоңа дейін тұр. Ар жағы мен айтпай ақ қояйын. Ол ыза, ол ашу, ондай ашу менде де бар. Ондай ашу болмаса еркек еркек болмайды. Бәріміз де бар. Себебі ол кез келген, кешегі жауға шапқан, жоңғарды қынадай қырған Абылай ханда да ашу болды. Біздің бабамыз Қаракерей Қабанбайда да ашудың үлкені болды. Ашуы жоқ еркектен Құдай сақтасын. Мен сені сондықтан түсіндім. Тіпті Жаркенттегі сотқа баратын кезде Нұргелді Әбдіғани журналистке не деп айттың? Маған қалай айттың? Ашуда, ызада отырып, мен жаңағы абзалыңды тарт, мен мына істі сотсыз шешем, мен өз бетімше шешем деп, бірақ ең соңында сотқа бардым. Неге? Сен де ызаланып, ашуланып тұрсың. Қалай шешетініңді білмей тұрсың. Сен басыңа келмеген 16 миллион қазақтың басында болмаған оқиға сенің басыңа келді. Сенің орныңда кез келген қазақ болса, ол да солай қиналады. Біз сенің сол кездегі әрбір қабылдаған дұрыс емес шешімдеріңе біз түсіністікпен қарадық. Бейне сәби бала ауырды, қызды, дәрі ішсең ішпейді. Қайтесің? Ауызды қысасың да дәріні ауыздан құйып жібересің. Көтенге немесе тіл білетін болса, көтенге шапалақтан бір тартасың да іш иттің баласы деп ішкізіп жібересің. Артынан жазды. Тура сол сияқты. Абзал Құспан мен Сәуленің артынан еріп. Ай, Абдрахман. Содан жаңағы анау қалың өтірік титушкалар бар ғой, қалың өтірік аппасы ә, ішінде жаңағы өтірік жер дауы қозғап жүрген анау Геморайқан деген біреу бар, солармен бірге тауға шықтыңдар. Біз шетелден журналист шақырып конференция өткізсек келмейсіңдер, 5 рет, 7 рет, 8 рет келмейсіңдер, келем дейсіңдер, өзгеріп қаласыңдар. Себеп телефонның бәрі тыңдаулы, сен келем деп кәдімгі ақ ниетіңмен айтасың, артынан тоқтатады. Кім? Жаңағы құдайлар, тырнақша ішіндегі. Құдай сақтасын, Құдай біреу. Ал енді соның бәріне түсіністікпен қарап. Сол жаңағы геморайқандарын кейін саған жазды ма? Талдықорғандағы сотың кезінде сол геморайқандар жазды ғой. Қытайда консулдар жоқ, Сайрагүл өтірікші деп жазды. Міне сол кезде сен солармен құшақтасып фотоға түстіңдер, тауға шықтыңдар, шашлық жедіңдер, ұйымдастырдыңдар, пикник болдыңдар. Өңкей әртіс, өңкей. Енді ішінде шынайы адамдар да бар, аналар әртіс екен білмейді. Бірақ дені әртіс, сол әртістермен жүрді. Бірақ сені құтқарған, бірінші сені Еуропаға ақпаратқа жеткізген, бүкіл сен үшін 40 жігітін, 40 машинесін сандалтып күнде сотқа баратын бізді лақтырдың. Сен қанша лақтырсаң да бейне кәрістің киносындағы бір қызға жабысып бір жігіт жаңа бетіне түкірсе де артынан қалмай қояды ғой, немесе бір қыздар болады кәрістің жабысқа қыздар. Ана жігіт кетіп жар, анау мынау десе де ең соңында тиіп алады. Тура сол сияқты сондай махаббатпен саған жабыстым мен. Мен жабыстым. Махаббатпен десе, ана махаббат менің ұлтқа деген махаббатым. Мен Сайрагүл саған жеке бір еркектік ойым жоқ, ешқашан болған емес. Әйелім бар, бала шағам бар, Құдай берген міне, ол кезде екі ұлым, қазір міне үш ұлым болды мысалы. Мендігі ұлттық намыс. Сонда бізде кім ренжімеді саған? Бүкіл ата жұрт ренжіді. Сен біз шақырған жиналыстарға келмей қойғанда бүкіл ата жұрт бәрі екі қолын төбесіне қойды. Болды. Біз Сайрагүлді сотта құтқарып қалдық. Болды енді осы Сайрагүлмен басымызды қатырмайықшы. Сол Сәуле мен Абзалдың артында жүре берсін. Басымызды тықпайықшы. Ақыры болған оның артында бәленбай жаңа құзырлы мекеме өріп жүр екен, аузын жаптырмайды екен, аштырмайды екен, жаптырмайды екен. Болды. Солар ағалды. Солар ақ ұшпағына жеткізді. Әйтеу оны Қытайға жіберуден алып қалдық. Енді кіріспеші секе деп тұрып, менің қолымды бейтім ұстап ап тұрып, бүкіл ата жұрт жалынды.
Олардыкын да түшүнүүгө болот. Сол кезде мен жыйын ачтым. Ата жутта билесиң, баардык нерсе акылдашуу мен. Баардык нерсе бул жерде дара билүүчү жок ата жутта. Баардык акылды. Себеби бар болчу. Бирин менин истей албайтын канча маселемди солар истейт. Менин колумдан келмейтин иш булай. Менин бар өнөрүм батыс менен кабарлашуу, бар өнөрүм тилчилер менен кабарлашуу, бар өнөрүм батыстык уюмдар менен. Ал сонда бүкүл фактилерди жүү, баары сол ата жуттун мүшөлөрүнүн эмгеги. Солордун эмгегин жыйнасаң, менин миллион эсе орайт. Бул жерде Серикжан тек гана сол батыс менен гана катышты. Жагак бир лексия сөйлөгүш калкты ояткычтык ролу бар. Сонда сол кишилерге айттым, үлкөнүнө де, кичине де, эркек айылына де. Сайра гүл сабытпай колуна улуттун намысын устап тур. Ол бейне колуна дәу керемет, табигый, бриллианттуу Гаухарды ұстап отырған көзі көрмейтін соқыр адам сияқты. Ол ананың бриллиант гаухар екенін білмейді. Алда жалда ол абайсызда шағы болса бітті. Жаңа миллиард доллар тұратын бриллиант, миллиард доллар тұратын гаухар құны қалмайды. Ол шағылды, формасы өзгерді, бітті. Ол бір доллар болмайды. Бірақ ана кереме табиғи дәу патшаның тәжінде тұратындай мынандай миллиард долларлық гаухар Сайрагүлдің қолына құдай ұстатып қойды. Ол не? Ол қазақтың намысы. Сайрагүлді алда жалда біз бастартсақ, жаңағы өзінің бөлек мақсат ойлары бар, немесе пиар үшін жүргендер, солар Сайрагүлдегі Қытайға тапсырып берсеш. Ең сонда Сайрагүлдің күйеуінің пенсиясын қалтына келтіріп, ең сонда Сайрагүл болды, Қытайда бәрі дұрыс, бәрі жақсы, мен жаңылыппын, ана жеке бастықтардың, жеке мекеменің бастығының маған деген жеке өшпенділігіне мен қашуға мәжбүр болдым десе қайтесің. Біз қызымызға пана бола алмай Қытайға қайтарып берсек, онда әне жерде 3 миллион қазақты Қытайлар шашлыққа пісіріп жеп, мантығы буға пісіріп, шашлыққа ботқа лақтайды дедім. Сөйтіп мен Сайрагүлден қанша рет бізді амалсыздықтан, үрейден, қорқыныштан немесе шешім қабылдай алмаудан Сайрагүл біздің қанша лақтырса да Сайрагүлге деген махаббаттан айнымаған біз. Тағы бір әңгімен айтайық. Ерлан деген бауырымыз бар. Біз кіші Ерлан деп қоямыз. Бек Мырза Ерлан. Мен тағы ол кезде әлі де жолдан таймаған 70 мың періштеге сабақ беріп жүрген тақиялы бауырымыз бар. Сайрагүл Сауытбай, сен хабарластың. Болды, мен көзім жетті. Мыналар мені құртады екен. Менің мына пана іздеуші тұлға куәлігім ұзармайды екен. Енді мен өстіп шетелден көмек сұраймын дедім. О, жақсы, біз қуанып кеттік. Сөйтіп Гоголь көшесі мен Сейфуллин көшесінің қиылысына таман іш жақта Сейфуллиннің шығыс жағындағы Уют қонақ үйіне бардық. Менің машинамда. Сен айтқаннан кейін 4 күн бұрын Англиядан бір тілшіні, Америкадан бір тілшіні, Азаттықта Алматыдан Крис Риклтонды, сөйтіп жалпы 10 тілшінің айналасында олардың Алматыдағы өкілдері 10 журналистті дайындап қойдым. Түстен кейін сағат 3-ке келеді деп. Сөйтіп үшеуміз машинада отырмыз, сен кіріп кеттің қонақ үйге. Біз айттық, сен келсесің, ақшасын біз төлейміз конференция залының. Сен ол кезде қалтаң таяз кез. Отырмыз күтіп. Жоқ, жарты сағат өтті. Звондайды. Мен үрейлендім. Қытайшылдар біздің телефонды тыңдайды. Менің қаншама сөйлескен сөзімді таратып жіберді. Бітті, мына Сайрагүлді алды да, бұлар аузына бірдеңені иіс кетті, мына қолдың сыртына бірдеңені жағып алады екен де, алдымен қолға лак жағады екен, терек өткізбейді. Оның сыртына бір улы затты алады екен де, бүйтіп мұрныңа иіс кетіп жүреді, бітті, есіңнен таласың. Бітті, мынаны туалетке алып барып бауыздап жіберді. Ойбай деп көз алдыма қанжа сұрған Сайрагүл ашып кіріп қонақ үйді тінтеміз. Ашық туалетте бір екеу болды, қалғаны бәрі бөлменің ішінде. Жоқ, ол артты есіктен шығып кетті. Сен сөйтіп үш жігітті қонақ үйдің алдына тастап кетіп қалдың. Бір жарым сағаттан кейін қоңырау шалдың. Мені қорқытты, үрейлендірді. Мен шетел тілшілеріне сұхбат бердім. Америкадан келген тілшім де, Англиядан келген тілшім де, әлгі жерде екінші Серікжанның телефонын қабылдамасы болып, бұл қанталқан болып қайды. Ал осыдан кейін де Сайрагүл-ау, біздің саған деген махаббатымыз суыған жоқ. Біз әлгі жерде біз сені тағы өліп қалды ма деп жүрміз. Уют қонақ үйінің алдында бізді лақтырып кетті. Неге? Біз сені түсінеміз. Сенікі үрей, сенікі қорқыныш. Сен шешім қабылдай алмадың. Сенің орныңда мынандай білімім емес, шетелмен байланысу емес, ақпарат емес. Мен болсам мүмкін, мен де сөйтіп шешім қабылдай алмай аптырап, анау қорқытсаң адам қорқып қалуы мүмкін бе еді? Мүмкін еді. Себебі қиыншылық сенің басыңда тұр, біздің басында емес. Бірақ соны шешудің жолын
Ömürhan Алтынаға саған ренжіді. Себебі Ömürhan ағада немістің менталитеті аздыр көптір болсын жұқты. Немісте біреуге титте жақсылық істесең, олар сондық үлкен қабылдайды. Ömürhan ағаның саған еткен еңбегінде қисап жоқ. Сол үшін мен өткенде, анау бір екі айдың алдында Ömürhan аға бірінші боп саған ренжіп пост жазған кезінде, ауыр-ауыр сөздер айтқанда, ағаңнан кеш. Айтқа бұйырмаңыздар, мен мына интернет үзіп, қайтадан сіздерге тыңнан тікелей эфир жасаймын. Бізбен бірге болыңыздар. Үзейін ба, жалғастырып сөйлей берейін ба? Егер жалғастырып сөйлей бер десеңіздер, жалғастырып сөйлей берейін, болды. Үзбей ақ қояйын. Ендіше сөзімді қайта жалғайын. Жаңа қай жеріне келдік. Сөйтіп үйіт қонақ үйінің алдында біз қалдық. Бірақ бұл жерде мақсат сені кінәлайын деген емес. Ömürhan Алтынағаның еңбегі, өксі, сен Германияға бардың, Александраны Ömürhan аға аудармашы болды, аударды. Енді сол екеуінің кітабын сол кезде Ömürhan Алтынағаның еңбегі туралы айтылуы керек еді. Ол жерде Айман Омарова туралы айтылды. Ömürhan Алтынағаның қандай еңбек сіңіргенін сен мүмкін сол кезде түрмедесің. Ал сен түрмеден шыққан кезде мен түрмеге кіріп кеттім. Сен білмей қалған көрінесің. Сондықтан осының бәрі білінсін. Енді тағы сұхбат берсең, тағы кітап жазсаң, ол сұхбатыңа, кітабыңа басыңнан қандай сұмдықтар өтті, сырттағы ел қандай көмектесті, соның бәрін білсін деп әти айтып отырмын. Ömürhan ағаның сол Германияда өтетін кітаптың тұсаукесеріне шақырылмай қалуы, ол әрбір деңгейін уәли екеуінің қателігін. Әрине сен өткенде мен телефонмен сөйлескенде айттың. Мен оны ұйымдастырған жоқпын, оны жаңа ұйғырлар ұйымдастырды. Бірақ сенің айтуыңа болады ғой. Бүкіл Еуропа бойынша үш ақ қазақ бармыз. Парижде Абдуллаға, Германияда Ömürhan, Швецияда Сайрагүл. Осы үшеуміз Қытай қазақ тақырыбын көтеріп жүрміз. Сен сол қалған екеуін шақыр, үш қазақ. Тіпті Абдулланы айтпай ақ қой, тым актив емес. Ömürhan ағам дейтін ағам бар, бірге туған ағам сияқты. Сол Ömürhan ағам шақыр, ол бармаса бармаймын десең, сенің сөзің жүреді. Активистерді ешқашан көп болмайды. Ол тұсаукесерінде де тым қырғын адам жоқ. Еуропада білесіңдер жаңа 10 адам бір халықаралық конференция өткізе береді. Еуропаның халқы солай соған үйренген. Сол кезде Ömürhan-ның шақырылуы керек еді. Және бірі. Ömürhan екеулерің тағы бір халықаралық жиналысқа баратын кезде тағы да бармай қалды. Ол тағы да сол батыстық, тіпті немістік менталитетке сай емес. Ол ата жұрт емес Еуропа. Жарайды, шетелден тілші шақырасың, сосын мен қорқыттым, мен бара алмай қалдым, немесе ауырып тұрмын. Оған Серікжан ренжімейді. Серікжан 100 рет сатсаң, Серікжан 101-ші рет тағы жаным күнім деп тұрады. Міне бұл Серікжан. Серікжанға тек қана ұлт мүддесі жолында талғамсыз, ессіз, тіпті мыйсыз халде ұлт мүддесі үшін жұмыс істейді. Ол кезде жаңағы жекелік реніш, мына сатып еді, мынау лақтырып еді, мынау топас еді. Иә, телефонда қанша рет уәлиге бақырдым. Саған да бақырдым, Сайрагүл. Конференцияда, ей, Сайрагүл, қайдасың, қайда, мына журналистер күтіп қалды деп бақырдым. Артынан ұмытып қалдым, сен ұмытып қалған шығарсың, ұмытып қалуыңды үміт етемін. Себебі сол кезде сен жаңағы ауырып тұрып дәрішпей қойған бала сияқты едің. Себебі үрей, қорқыныш сені үрейлендірді, қорқытты. Бірақ сенің де еңбегің керемет. Мысалы, 6-7 форма киген бар, құзырлысы бар, жаңағы сұмырайлары бар. Сені ұлттық арнада Серікжанға қарсы бағдарлама болады, сол кезде Серікжанды жамандап сөйлейсің дегенде сен бас тартты. Міне, сен еркекке бергісіз алтын қызсың. Олар сенің аузыңмен Серікжанды құртпақшы болды. Тіпті Жаркенттегі сенің екінші кезекті сотыңда Абзал Құспан сұрады. Қытайда тұтқындалған қазақтарды жаңа мәжбүрлі түрде қылмыстарының саны қанша дегенде сен 72 дедің. 72 қылмыстың тізімдігі бар. Сол 72 қылмыс кез келген қазақ алдымен ұсталады, қылмысы жоқ. Сосын айтады, мынаның ішінен екі немесе үшеуді өзің таңдайсың, менің осындай қылмысым бар. Мәжбүрлейді. Иә, сол 72 таңдалатын қылмыстың ішінде мәжбүрлі түрде. Жарқын жетінің лекциясын естіген және тыңдаған деген қылмыс бар ма деді? Сен бар дедің. Жарқын жеті осы сот залында отырма деді. Сен айттың отыр дедің.
Bırak Abzal ar qaray. Abzal sürap otur seni. Kadimgi advokatın retinde. Sürak jawap. Jaa prokuror sürap, sosun Abzal sürap. Abzaldın sürak bul. Abzal soñgu sürağın koyuğa batıl jetpedi. Jarkın jetti degen kim dep batıl jetpedi. Onu keyin Serikjanды соттатам деп жоспарлап жүргөн. Сол анау 2018-дин майында сенин жаңа Жаркенттеги алгачкы соттарында Абзал Куспан Серикжанды соттатууну жоспарлаган сол кезде. Сөйтүп Жаркын жети сот залында отурма деди. Сен отур деди. Бирок ал ким? Серикжан билеш деп. Ал да сурамады, сен да айтпадың. Бирок сени коркутуп Ұлттық арнада Серікжанға қарсы бересің, Серікжан осының бәрін бүйтті айтты деп айтасың дегенді айтпай қойған. Оның бәрін біз жақсы көреміз. Сенің ерлігің, батырлығың, ода ғап жоқ. Сен сөзсіз және еш күмәнсіз қазақтың батыр қызысың. Сол үшін біз Сайрагүлдің шекараны аттап заңсыз кесіп өткен күнін қазақтың батыр қыздарының мерекесі деп атаймыз деп мен үндеп тұрдым, атурды. Сол үшін жанталасып қанша лексия. Мен тіпті Әйелімнің туған күнін ұмытып қалуым мүмкін, ренжітіп. Бірақ 2018 жылы 42-тің 15-і, сентябрьдің 15-і бүгін Сайрагүл Сауытбайдың туған күні деп лексия сөйледім. Ол лексиям YouTube-те тұр. Себебі сен 42-тің 15-інде сенің құжатыңда сол туған күнің болған. Менің миымда тастай жазылып тұр. Міне, қазір осы лексиямды айтамын деп ойлаған жоқпын. Туған күн дегенде миыма тарс етіп құжатыммен тұр. Егер бүйтіп сәл ойлансам, мен сенің паспорт нөміріңе дейін құжаттағы айтып бере аламын. Көзімді жұмып былай ойлансам, компьютерден бүйтіп құжатсыз дегендей тауып шығамын. Ол менің есте сақтауға білетін. Ал Сайрагүл, сенің ондай мықтылығың, батырлығың бар. Бірақ сенде жаңағы адамдар маған көмектесті, мен оған қайтара жауап беремін деген мінез болу керек. Немесе орындадың, айттың бір нәрсені өлтірін орындауға тырысу керексің. Ол еуропалық менталитет. Сен үрейден, Қазақстанда саған екі қысым бол. Сен кез келген уақытта Қытайға қайтарып жіберу қаупі туды. Қазақстан саған азаматтық бермейді. Көз алдыңа келіп шұқыды, үрейлендірді, қорқытты. Сол үрейдің ішінен сен кімге сенеріңді білмей қалдың. Атажұрт ол бір тіркелмеген ұйым. Үстінен жаңа Бәленбай қытайшыл арыз жазып жатқан ұйым. Жаңағы құзырлы мекемелер күндегі көзіне шұқып жатқан ұйым. Ол заманда қытайшылдардың шабуылы, қазіргі шабуыл дегенің есеп емес, ол замандағы шабуыл тіпті бұрқасын болатын. Сен атажұртқа да сенбей қалдың. Атажұрт мені қорғай алады деп ойламадың. Бірақ атажұрт қорғап қалды сені. Өмірхан алтын бар ішінде. Өмекең еңбегінде әлгін. Еуропарламентке және Герман елшілігіне сені Еуропаға әкету туралы қағазды атажұрт кіргізді. Өмірхан атқарды. Біз Алматыдан кіргіздік, Өмірхан Еуропадан кіргізді. Ал Швеция одан 8 ай, 10 ай бұрын қабылдаймыз деп айтып қойған әңгіме. Соған тек Айман тура кеп қалды. Ал кітабыңда бұл мәселелер айтылу керек еді. Айманның соңғы адвокаты екен шын, бірақ ол қарынды тойдырған 10-шы бауырсақ сияқты. Әрине 10-шы бауырсақ деп осыны жеп қана тойдым дейсің бе? Одан бұрынғы 9 бауырсақшы қарынға кірген. Ауыздан өтіп кеткен мәселе сонда. Айман сол 10-шы бауырсақ. Өзі де бауырсақтай ғой әдемі. 10-шы бауырсақ. Ал оның алдындағы қарынды тойғызған 9 бауырсақты ұмытсақ болмайды. Тура сол сияқты сенің ерліктерің жетеді. Мысалы, ең соңында сен туралы 2019 жылдың ақпанның 20-ші күні мен мәлімдеме тараттым. Сайрагүл Сауытбай туралы сомдық ақпарат деп тікелей эфирден жібердік. Ғалымбек Ақжан жариялады. Онда менің Пекинде тұратын батыстық журналист досымның қасына қытайлар заң бойынша ілестіріп қойған аңдушы, өздерінің айтуында көмекші журналист және оның бірге оқыған курстас Шыңжаңдағы журналист досы бейресми ортада Шыңжаңның ұлттық қауіпсіздік департаментінің бастығына Сайрагүл туралы сұрайды. Мен соны лексиямда айттым. Сайрагүл Сауытбай туралы сомдық ақпарат. Соны лексиямда айттым. Мысалы, мен соны қазір ғалым Рақыжан естіп отырсаң, сол лексияны маған жібер. Мен сонда жаңағы айттым. Қазір мен естіп айта салайын.
Сайрагүл Саатбай туралы сумдык акпарат. Мине. Бул акпаратымдын жарыяланган күнүн казыр көрсөтөм. 2019 февралдын 20-сы. Казыр мен сиздерге тыңдатам. Сайрагүл Саатбай туралы сумдук акпарат. Батыстык акпарат куралдарынын Кытай Халык Республикасында туратын өкүлдөрү Сайрагүл Саатбай окуясына жете назар аударатындыгын баршаңыз билесиздер. Сол Кытай менен батыс элдеринин ортосундагы келишимге сай Кытай территориясында турууга журналисттик кызматпен айналышууга уруксат алган батыстык акпарат куралдары Кытайдагы демократтык идеядагы өздөрүнүн кәсиптес спецтери менен сүхбөттөшүү барышында таң кажайып акпаратка ээ болгонун кеше түндө маган жеткизди. Олар Сайрагүл Саатбай тууралуу бир таң кажайып акпаратты маган айтып, осунун шын өтүрүгүн аныктауды өтүндү. Ал мен казырча бул акпаратка өз тарапынан эч кандай жооп бере койгон жокмун. Батыстык журналисттердин Кытайдагы таныс дос шарандары өздөрүнүн үшүнчү таныс дос шарандары аркылуу Шыңжаңдагы Улуттук Коопсуздук комитетинин жаапты адамдары менен сүйлөшүү барысында бейресмий ортада Шыңжаңдын Улуттук Коопсуздук комитетинин адамдары өтө сенимдүү түрдө казактар Сайрагүлдү бизге кайтарып береди. Әлі карада тур. Биздин адамдарыбыз кайрылып жумуш жасайда, олар Сайрагүлдү жек көрүп, эң соңунда өздөрү кол аягын матап, байлап, Кытайларга тапшырып беретин болады деп айтыпты. Энди караңыз. 2019-дун февралынын 20-сы деп тур мине. 2019-дун февралдын 20-сы маган Пекиндеги батыстык журналисттен ошо акпарат келди. Анагында американдык журналист менин досум ошо консулдук маселесин тике Ак Үйгө, Ак Сарайга жеткизүүчү жигит. Ал зерттеүчү журналист, саясаткер, көп функционалдуу адам. Сөйтүп Сайрагүлдү сендерге, Сайрагүлдү Кытайга кайтаратын жоспар бар экен деди. Калай? Бирнеше акимди жазалаган, бирнеше компартиянын башчысын жазалаган, Сайрагүлдүн бурунку бастыгын, аудандын акимине бирдеңесин жазалаган. Сөйтүп бүкүл кылмышты жаңагы жергиликтүү аткаруучу бийликке артып, Кытай компартиясы өзү бул тек жеке адамдардын өшпөндүлүгү, Сайрагүл жаңагы кинәлүү эмес, биз анын кинәсин кечирдик деп сол аркылуу Сайрагүлдү Казакстан Кытайга кайтарып, сөйтүп сен күйөөң экөөң кол устасып Эч кандай казак өтө алмайтын чек арадан экөөң арыда өтүп, берди өтүп, шайкактап жүрөдү экенсиңер. Жоспар сол. Валидин пенсиясын калпына келтиретин болгон. Пенсиясы токтотуп койгон. Валид пенсиядагы адам, ауру пенсия. Сөйтүп берип экөөң жүр. Сөйтөсүңдө максат бир гана максат бар. Сайрагүлгө Казакстанда да эч ким тийбейди, Кытайда да эч ким тийбейди. Сөйтүп сен компартия жаксы, Кытай компартиясы АЕЙ, Серикжан Билаш менен ата жүр Какай. Ол жакта консулдук жок, мен сол Серикжан сөйтүп үйрөткөндөн кийин гана сөйтүп айтууга мажбур болдум деп, әлгі сумурайлардын үйрөткөн сөзүн айтып жүрмөкчү экенсиң. Жоспар сол. Мен сону 2019-да мине YouTube каналында тур, Сайрагүл тууралуу сумдук акпарат деп издесеңиз YouTube'тен чыга келет. Сону YouTube каналына жарыяладым мине 71 000 адам көрүптү. Сонда мен жарыялап тастадым. Арага 20 күн салып мен туткундалдым. Мени туткундаган кезде өмүрү атын айтпайтын, бирок анау мени туткундаган полицей Максат Баймагамбетке амирин жүргүзүп туура 77 экесиндей, "Эй, бүт" деп буйруп турган, эч качан кужатын көрсөтпөйтүн ал бир эки адам болду го, сырлы адам. Солар айтты, "Сенин кылмышың эмне экенин билесиң ба?" деди. "Айт" дедим. "Сен Сайрагүлдүн адвокатын ауыстырдың" деди. "Сайрагүлдүн адвокатын ауыстырдың, сенин кылмышың сол" деди. Ал буну мен казыр айтып отурган жокмун. Астанада болгон канча реткі сотумда бүкүл журналисттин алдында айтып тастадым. Яғни Абзал Кушпан баягыдан
Серікжанға арыз жазыңдар, мен соттатып берем деп анық аудио үндеу тастады ғой. Тур, бүкіл YouTube-те, бүкіл WhatsApp-та тарап жүрді. Абзал мақала жазды. Біз анау бір асқа, Құдай тамаққа бардық, тілек Ниязбек екеуміз. Сонда Серікжан ұйғыр анау мынау деп жазды. Оған қарсы аутта жазды, Құлгермелі месаға дақтап жазды. Ол жерде тек ұйғыр емес, ол жерде бүкіл түркі халықтарының өкілі болды. Қазақстан діни басқармасының молдалары болды. Кәдімгі Құдай тамақ ас нәзір. Мен бардым, сөйледім. Ал осы 2019 февральдың 20-сынғы сол видео үндеуден кейін ертесі тәңіртен көз алақандай болып Уәли Ислам шауып келді офиске. Себеп сендер офистен келмей кеткесіңдер. А, не болды рас? Сұмдық қой. Е, сұмдық. Шын ба? Үй бойымен кеше айттым ғой. Мен ол кезде батыс дедім, анығында американың журналисті деп саған айттым, көрсеттім, міне сигналда сөйлескен, міне телеграмда сөйлескен, міне аудиосы, міне. Онда біз де айтайық. Бізде де құпия ақпарат бар. Біздің сол жақтағы таныстарымызға Қытай компартиясы күнде жиып ап, жиын ашып, Сайрагүл мен Уәли келгелі жатыр деп хабар берді. Олардың екі көзі алақандай, неге келетін, Құдай-ау қашып кетіп келсе өледі ғой деп олар жүр. Сонда Сайрагүлді біздегілер қайтармақшы ма деді. Мен айттым, міне, ал енді анаған табын, еркек Құдай мен ұрғашы Құдайыңа табын. Енді қайтем дейді. Бар да жариялы, басқа адвокат алып. Кімді алам? Сол кезде Айманды айттық. Бұл жерде Айманды неге айттық? Айман сол кезде біздің назарымызда Қазақстанда біздің одан басқа таңдауымыз болмады. Көп ел ойлайды Сайрагүлдің бүкіл еңбегі Аймандікі деп. Айманның еңбегі шында жаңа қарынды тойдырған 10-шы бауырсақ қана. Ал одан бұрынғы бүкіл ата жұрттың еңбегіші. Бүкіл Өмірхан Алтынның еңбегіші, бүкіл шетелдік журналистің еңбегіші, бүкіл жүгіріп сен үшін 40 машина күні-түні сабылған еңбегіші. Дат газетінің еңбегіші, қазақ тілді аудиторияның шаңын шығарған Ермұрат Бапиағамшы. Сен Талдықорғанда түрмеде жатқан кезде Сайрагүл Сауытбай хат жаздың, 4 хат. Қазақстан президентіне 1, Қазақстан халқына 2, Ермұрат Бапиға 3, Серікжан Біләшұлына 4. Сен 4 хат жаздың. Сол хатты маған Талдықорғаннан біреу звонды. Саған хат кепті дейді. Ой, қайда хат бере сал, мен бір айтып оралмандардың әгі бір төтішілеп жазатын арыздары көп болатын, соны крилше жазып бізге берді. Жоқ, өте маңызды, келдік, бардық. Райымбек даңғылының бойында саяхат жақтан кезігіп алдық, сөйтсек сенің хатың. Маған жазған хатың, Серікжан Біләшұлына деген хатың төтеше, үш қатты крилше. Мен айттым, Сайрагүл крилше, қазақша білмейтін адам қалай жазды. Сөйтсек түрмеде бір әйел көмектескен. Ол әйелдің атын бұл жерде айтпай ақ қояйын. Ол сол түрмеде керемет абыройлы әйел саған көмектескен. Абзал қызбандадым. Абзал деген бір жерін жыртып өліп қала жаздады. Жарияламаға жариялама деді. Мен тыңдаған жоқпын. Ермұрат Бапи қызбандадым. Ойбай, газетіміз шығады, ертең шығады, сені алып келдеді. Шауып отырып, бір данасын копиялап алып, копия таба алмай кеште, жанталасып жүріп, әрең бір жерден жаңағы соңынан тауып алып, Ермұратқа апарып бердік, Ермұрат жариялап жүрді хатты. Артынан біз Фейсбукте жариялап, Ютубке салдық оның бәрін. Тұр, ал сонда сен сол хатыңда Серікжан Біләшұлынан ата жұрт еріктілерінен көмек сұрадың. Сол хатыңды жариялама деген абзал. Ал сен сол кезде жаңағы 2019 февральдың 20-сы, ол енді кейінгі әңгіме, анау бұрынғы әңгіме. Уәли екеуі сөйтіп мәлімдеме тараттың. Мен Абзал Құспаннан бас тартып, Айман Омарованы адвокаттық қалам дедім. Бір күннен кейін қайтадан уәдеңнен тайып, мен Абзал Құспаннан бас тартпайын, қайтадан оны адвокат қылам дедім. Неге? Қысым түсті. Үшінші күні қайта видео үндеу тастадың. Мен Абзалдан бас тартып, Айманды адвокат қылам дедім. Біз түсіністікпен қарадық, бұның бәріне түсіністікпен қарадық. Бұның бәріне түсіністікпен қарадық. Ләйла! Ләйлу! Пауэрбанк пен шнурда кеш, батерейкасы бітті мынаның. Содан түсіністікпен қарадық. Біз осындағың бәріне саған деген қысым барын білеміз де, біз саған ренжімедік. Бірақ осындай оқиғаларды Өмірханаға ана батыстық. Себебі ол кісі бұнандай өзгерістерді ол кісі қабылдай алмайды. Ол кісіге барам дедің, бару керексің. Істейм дедің, істеу керексің. Немістен тарайды. Жұқты. Жұқты. Тура сол сияқты. Біз саған түсіністікпен қараймыз. Өмірханаға сол бір реткі кітаптың тұсау кесеріне қатысты. Айтпағасыңдар, шақырғасың, сол көңілін алып қалды. Енді не істейміз? Айналдырған Еуропадағы екі ақ қазақсың. Біріңмен бірің Фейсбукте қырылысып, қытайшылдарға күлкі болып, ұлт сатқындарына масқара болып отырасыңдар ма? Жоқ, ұлт мүддесі үшін күресеміз ба?
Сайра бу сенин батырлыгында габ жок, мен күмән келтирмейм. Жаңа айтканның бәр сенин миниң эмес. Ол сенин миниң эмес анығында. Себеби сен мәҗбүрлүктән, кыйналгандан, кысымнан, үрөйдән, коркунучтан, саскалактагандан, амалсыздан солай истедиң. Мен жерге ойсам. Амалсыздан солай истедиң. Бирок энди сен Европадасың го, эркинсиң. Энди сен кайда барсаң сол Өмірханаға мен жүр. Және Өмірханаға егер Америкадағы жинасқа барған ата жұртты айтпа, мен айт. Ол дұрыс Өмірханның сөзі. Себеп ата жұртты біз грант алайық десек, бізге грант бермейді. Себеп бізді үкімет тіркемей қойды. Біз тіркелмеген волонтермыз. Волонтерларға грант берілмейді халықарада. Бірақ тіркелген ұйымға, тіркелген қорға халықарада 100 мыңдаған доллар көмек береді. Біз 100 тиын ала алмай отырмыз. Неге? Айман Омарова, Ербол Дәулетбек пен Қайрат Байтолланы тіркеп берді. Айман Омарова тіркеп берді. Мен оларға айттым, бұл екеуі бүкіл ата жұрттың ескі мүшелерін, бүкіл осы ата жұртты құрған мүшелерді қуып тастады. Қазақстанның қоғамдық бірлестіктер тіркеу заңына қайшы. Бұл ата жұрт деген кімдікі дегенде бүкіл видео фактілеріміз бар. Біз тіпті сотқа бере аламыз, сен бұны тіркеме дегенде Айман тіркеп берді. Айман тіпті интернетте ақылы кеңес беруді өткізіп, содан түскен табысты сол Ербол Дәулетбекке аударамыз деді. Сол Айманды сен кітабыңда жазасың. Өмірхан туралы жазбайсың. Нағыз ата жұрт туралы іліп жарып жазасың. Жаңағы мен айтқан оқиғалардың қаншауын кітабыңа жаздың. Мен қазір кітабыңды оқыған жоқпын. Бірақ оқыған адамдардан сұрадым. Бірақ сен оны егер жазбаған болсаң, сол кітабыңның ішінде Александра екеуің жазбаған болсаң, мен соны жазса екен деп мынаны айтып отырмын. Бұның барлығы үлкен саяси соғыс, мидың соғысы, ақыл, тактика, үрей, қорқыныш, бейне Голливудтың фильмі сияқты. Соның барлығында адаспай, сен мың жеріңнен жаңа қате шешім қабылдасаң да, сен мың жеріңнен бізді лақтырсаң да, былайша айтқанда сатсаң да, тас кенедей жабысып, Сайрагүл ау, жаным ау, күнім ау, Сайрагүлім ау деп қатып қалған осы нағыз ата жұрт болатын. Сен екінші айдың 2019 февральдың 20-сы мен сол Сайрагүлді Қытайға қайтармақшы деп жариялағаннан кейін ертесі уәли келіп, ол ақпарат шын, менің ақпаратым да солай деп олай, отың өзінде сен тағы бір рет лақтырдың. Ал Айманға неге жібердік сені? Себебі біздің оператор Ғалым Рақыжанның шешесі Парида Қабылбек Қытайда қазақ тақырыбын нөмір бірінші конференцияда нөмір бірінші болып тірі куәгер болып көтеруші адам. Парида Қабылбек қызы менің жерлесім, апайым, туысым әрберден кейін. Біз бәріміз қарагерейміз. Енді Қытайда жүргенде өмір бір-біріміз білмесек те руласпыз. Қарагерей деген енді үлкен ру ғой. Сол Парида Қабылбек қызы біз енді басқа қандай формада көтерсек болады осы Қытайда қазақ тақырыбын деді. Мен осы Америкадағы Трамптың әйелінен сыйлық алған Айман деген әйел бар деп Парида Қабылбекке сенің нөмірін, Айманның нөмірін бердім. Содан Айманға барған. Сөйтсе 20 әйел барған. Сөйтсе Айман айтқан, сендер әрқайсың жаңағы 100 мың теңгеден 2 миллион, 2 миллион 500 мың теңге жиыңдар. Содан мен өтсем, сосын не істейсің? 2 миллион 500 мың теңге мақұл жиып береміз. Не істейсің деген ғой. Сөйтсе ол айтқан, мен конференция өткізем. Халықаралық медиалар шақырам. Сөйтсе Парида Қабылбек тәтем айтқан. Ол Серікжан күнде істеп жүр ғой, 2 миллион теңгесіз ақ. 2,5 миллион теңгесіз ақ. Серікжан күнде шетелден журналист шақырады, күнде бір аптада кейде 5 күн, кейде 6 күн конференция. Ол 2 миллион теңге бізден 2 теңге алмайды, 2 мың теңге алмайды әуелі арызданушылардан. Тек жаңағы жағдайы бар кісілерден көмектес дейді. Қалай саған 2,5 миллион береміз деп Парида Қабылбек тәтеміз қайтып кеткен. Оның ішінде 20 әйел бар, ұйымдасты өздері. Сонда мен айттым, сендер ұйымдасып, ол кезде ата жұртқа қысым туып жатқан кез. Сендер жаған жақтан ұқсамаған форматта көтеріңдір, сонда өкімет ойлап қасын. Мына ата жұртты ғана жапсақ, мәселе шешіледі деп ойлап қалады да ол кезде менің ойымда. Жаған жақтан көп ұйым болып көтеріп кетсе, өкімет ойбой, мына қайсын аузын жабамыз деп ойлап қалады деген ойменен сол кезде бір жігіттер айтты, өздерің бөлек ақша беріп, бір фильм түсір деді. Анау жігіт бар ғой, машина жасайтын жігіт. Кім еді анау? Сол жігіттер бір фильм түсірді, тастай қылып, бірақ ақша көп кетіп қалды. Сонда мен сол адамдарды ұқсамаған форматта, себебі ол кезде өкіметке мен 4 рет ескерту алып болған кезім прокуратурадан. Заңсыз жиналыстар өткізу, халықты арандату, ескерт, енді сен сотталасың деп 4 рет маған жазбаша ескерту берген кезім. Сондықтан мен басқа адамдардың қолымен жұмыс істеуге тырысқан кезім. Мың ата жұрт құрса да мейлі, мың ата жұрт
kursa da Kıtay da kazak takırıp kötörüge azdık kılat deyip jürgün gözüm. Söyütüp Paridat apamız var tağ basqanda küyüler kamalgan 20 elde Ayman 2,5 milyon surağandan keyin boldu onlar kaldı sosun Ayman hiç kim jibermegen. Bırak seni jalğız özüngdi jiberdim. Bar dedim. Sosun sonra arqara Aymanmen kettin. Sağan sol Sayragulda Kıtayga qaytarmaqchi dep mana videoda mine YouTube kanalında tur Sayragul turalı sundıq aqparat 2019 yılın 20 fevralında jarıyalanğan. Sodan 20 günden keyin 2019'dun 11-ci Nauruzunda meni tutqundap Astanağa barımtalap ketti. Arqaray sot bol. Al men sol özüm isti bol, sotti bolup oturup. Jaqaq videonu tıngdattım qoy. Sayragulge Qazaqstanın azamattığı maŋızdı emes. Sayragulge siyasi bosqın mertebesi maŋızdı dep video söyledim. Onu Aymanğa üyrötken tağı menmin. Ayman ondai bosqın turalı siyasi sawatı joq. Eğer onun siyasi sawatı bolsa, o sotlarda sağan azamattık suramaydı. Ey Ayman, azamattık degen sözdü tasta. Azamattık degen şetelden gelgen 1 milyon qazaqqa bulay da bulay berildi. Sayragulde Sayragul kılıp durgan əlemdegi birinci adam Kıtaydın konuslagerin dəlildeydin. Sonduktan oğan Kazakstan bosqın mertebesini beruge mäjbur. Biz soğan mäjburluge tiyispiz dep Bekzat Maqsutqanning Astana qalasında jalqalıp oturgan Jaŋa Özen 6-cı nömirli üyinde oturup Aymanğa osı aqılda aytqan men. Jäne sotta gana videomdı jaŋa tıŋdattım. Sayragulge Kazakstanın azamattığı maŋızdı emes. Ол әлемдегі бірінші адам болады Қытай консулдары және Қазақстан үкіметі консулдардың бар екендігін Қытайда мойындаған болады. Сондықтан оған саяси босқын деген сұраңдар, азаматтық деген айтпаңдар, ол екінші мәселе деп мен өзім істі болып, өзім сотта отырып 2019-дың май айында Астанадағы сотта өстіп интервью берем. Міне, Серікжан өзі 10 жылға сотталып кеткелі отыр. Жаңа абзалдар ұйымдастырған арыз менен абзалдың достары Серік Керей Серік Мұратқан, Абзалдың досы Ұларбек Дәлей Байтайлар, Мұхтар Шаханов бәрі сөйтіп арыз ұйымдастырып, ең соңында сол мені 10 жылға соттатпақ болған. Сол кездің өзінде Сайрагүл, міне мені тұтқындаған, мен мына әзіргі үйдемді ме, сол сотта тағайтты, мен өстіп тұтқындағанда сен Сайрагүлдің ісін былықтырғаның үшін тұтқындаймыз деді. Сол Айман. Бірақ Айман ол істі алғанда ең соңында Талдықорған қаласындағы соттағы комиссия не деді? Сайрагүл Сауытбайға Енді Қытайда консулдар бар екендігі дәлелденген жоқ. Сайрагүлдің Қытайда қысым көрген дәлелденген жоқ деді. Дәлелденген жоқ деген сөз саған босқын мәртебесі берілмейді. Дәл сол кезде Бекзат Мақсұтқандар тағы басқа азаматтар ұйымдасып тас-талқан қылып Англияның елшілігіне, Германияның елшілігіне, халықаралық медиаларға Қазақстан консулдарды мойындаған жоқ. Қазақстан Сайрагүлге баспана бермейтін көрінеді деген хаттар келді. Ал Сайрагүл, мен тұтқындалудан бұрын сен сол кездің өзінде білесің Сәуле Әбілдахан сен туралы не жазды? Сен аймандады. Бүкіл қазақстандық желі сені қаралады. Ол 2019-дың ақпанның соңы. Бүкіл медиада Уәли екеуіңді жамандады. Абзал бар, Сәулесі бар. Бүкіл жаңа қалың титуш комитет сол кезде соның бәрін принтерден шығарып, жинап, аударып Сайрагүлді қаралау науқанының басталды деп, соның бәрін батыстың құзырлы мекемелеріне берген адам тағы менмін. Ең соңында жаңа лексиямдан ұстандым. Жа, Сайрагүл, бұның барлығын мен неге айтып отырмын? Сен тағы кітап жазасың. Осы кітабыңа осы мазмұндар кіру керек. Себебі, сен түрмеде отырғанда мен сыртта болдым, мен үй қамақта болғанда сен кетіп қалдың. Біз отырып ап, сен мысалы мен азаттыққа шықтым, қазір сен азаттыққа шықтың. Біз отырып ап, бір емен жақын отырып сөйлескен жоқпыз. Сөйлескен жоқпыз. Енді біз не істейміз? Қытайда қазақтар әлі азаттыққа шыққан жоқ. Қытайда қазақтар әлі азаттыққа шыққан жоқ. Енді не істейміз? Ендіше Өмірхан Алтын екеуің бір-біріңмен араздасуды доғар. Өмірхан өстіп ата жұртты айтпа, Еуропадағы менің ұйымымды айт десе, ол Өмірханның міне емес. Оны солай айтуы да керек. Себеп, Өмірханның ұйымы заңды тіркелген ұйым. Біз әлі заңсызбыз. Міне, Айман Омарова Ербол Дәулетбекке тіркетіп берді. Не мақсат екенін өзі біледі. Тіркетіп берді. Сол Ербол Дәулетбек бізді сотқа сүйреп жүр. Бізді Шынқуат Байжанов ағамыз ақтап жүр. Шырпыр бол. Бұл жігіттерде кінә жоқ. Бұл Қытайда қандастарына араша сұрап жүр. Өкіметке, билікке, саясатқа қатысы жоқ. Оппозиция емес, анау мынау емес. Бұлар жай жігіттер. Бұлар өстіп Қытайдағы қандастарымыздың адамдық құқық мәселесі көтеріп, адамдық құқық ол шекараға қарамайды. Деп Шынқуат Байжанов біздің қылмыстық ісімізді де, әкімшілік ісімізді де ақтап жүр. Алла разы болсын. Бір тиын алмайды.
O kişiye beretin bizde kaltamızda kök tiyindar jok. Biz grant ala almaymız. Nege? Erboldar tirkelip aldı. Al erboldar jaña aymandar so kalkaradan bir grant pa adamdı koyuyumu bar, jaña ezgi körgen kalktar uyumu bar, etnikalık azçılık kavimdardı koldaw koru degen bar, demokratiyanı damıtu koru degen bar, Amerika Kongresinin koru bar. Jaña misal China Aid degen bir sayt so bizdin ata jurttun köp akparat bizden aladı olar. China Aid degen. Jaña Fushichu degen Pop'tun kurgan sayt. Özü Amerika'da öte ülken beldi Pop jene sayasatker. Sol ayına 100 000 dolar aladı eken. Estiğe bardı. Nege? Kıtay'da şağılgan meşitler, şirkeuler, Kıtay'da tutkundalgan aşılık kavmı. Sol bükün saytta akparatı biz berip oturduk. Bırak biz kök tüyünü ala almaymız. Nege? Tirkelmedik. Al jaña tirkelip alğan uyumdarşı. Olar ala almaydı. Nege? Olarda baza jok, akparat jok, kalık sıylamaydı, senbeydi. Mümkün Ayman'ın özü bir tirketip berip bir jospar bolsa bolğan çıkar. Onu özü bilet. Ne üşin men mınalardı tirkeme bular bizde sattı bular bul ekeuwi. Bular tipti konsulagerde kazak jok dep jürgen. Bitti şarwa bitti endi toqtaymız. Tawğa çıkıp koy bağamız dep jür. Nege bunu tirkeysin degen kezde? Jok men ol şarwa emes. Bağan qaysın bolsaң da bäri bir al tirketip berdi. Al sen sol Ayman turalı kitabında jazasın. Bırak jañağı Ömürxan, Atajurt, sen üşin ana sotqa barıp жолда өліп қала жаздаған, қастандық құсыраған, алдынан екі КАМАЗдың дамкратын қойып-қойып, жолда көлік шырғалаңы болып кете жаздаған, артынан жаңа газ мылтықпен балонын атқан. Оның бәрі газеттерде жазылды сол кезде. Біз өлімнен қалдық сол кезде. Ал сан-санақсыз әйелдер, апалар жылап еңіреп Сайрагүлге баршы деп тиім беріп сөйткен. Тағы бірі, ең бірінші Жаркенттің сотына барғанда, сен үстіңде тұтқындап кеткендегі, тіпті сен жалаң аяқ алып кетіпті. Барып бір мекемеге емес, шөп басқа шөп маясы бар үйге барып жалаңаш тергенді тексерт деп айттың. Сол кезде Жаркенттегі сол абзалға Жаркенттің базарына бар, ешқайсы ақша алмапты. Менің қалтамда ақша бар. Сол Жаркенттің базарынан әйтеу әйелдердің ана киімін, мына киімін, іш киіміне дейін алып, керек жарағын киген алғы заттарына дейін алғызып қасымыздағы әйелдерге. Сол неге кіргізіп берген бізді? Сонда соттың жа полицияның уақытша қамау изоляторына жігіт келді. Мен танып Серікжан сенсің бе? Иә менмін. Айналайын бауырым, жарайды, заттарын жеткіземін деп кет. Ол жігітке кейін арнайы жаңағы рахмет айтып лекция сөйледік. Бұның бәрін жазсаң әңгіме. Бірақ бұны неге айтамын? Біз бір-бірімізден мінездемеуге тиіспіз. Иса пайғамбар өзінің серіктерімен келе жатқанда алдыдан бір дәреттің шұңқырына түсіп кеткен ит шыға кепті. Ойбай, мынау бұлғайтын болды, бәрі аузын басып жеркенгенде Иса пайғамбар күліп тұрып айтады дейді, мына иттің тісіне деген нәппақ деп. Себебі ол кісіге бүкіл нәрсенің тек жақсы жағы көрінеді екен. Біз де солай істейік. Кеше мысалы Абай күні болды. Абайды қазақтың руханиятының биік шыңы бүкіл әлемге мойындатты, бәріміз айтамыз. Бірақ кеше желіде Тоқтар Жақашбастан тағы басқа да адамдар, бұдан бұрынғы ертеректе де блогерлер Абайдың адами пенделік міндерін де жазды. Ендіше, біз Абайды не деуіміз керек? Әрине, Абайды Құдай тағала екі қолтығының астынан қанат шығарып бізге періште деп жіберген жоқ. Ол да шик үстемген пенде. Біз оның пенделігін пенделік деңгейде қарап, және оның бізден артығын, бүкіл ұлтқа ұстаз болғандығын пенделік деңгейде қабылдап, Абайды тұлға деп тану керекпіз. Оның қандай да бір мін үшін Абайды лақтырсақ бола ма? Болмайды. Тура сол сияқты. Мысалы Абайдың әкесі Құнанбай. Кенесарыны қуған орыстың әскеріне жол бастады ма? Жол бастады. Мін ба? Мін. Тарихи қателік пе? Қателік. Бірақ ол үшін Құнанбайды жек көріп, Абайды қоқсыққа лақтырамыз ба? Лақтырамаймыз. Оның күнәсі болса, Құдайдың алдында өз жауап береді. Бірақ біз осы тарихи шындықты шындық күйінде жасырмай айта білуіміз керекпіз. Мысалы, Наполеонның еңбегі туралы француздар оның еңбегін де айтады. Францияның демократиялануын, заңын, кемелдендірілген жаңағы билікті, үшке бөлу жүйесін. Бірақ оның пендешілігін айтады. Кез келген Петр бір туралда солай қарап отыр. Біз адамдан құдай жасамай, адамды адамдық деңгейде түсінейік. Сайрагүл, мен сені жақсы көремін. Әлі де жақсы көремін. Сені мысалы, әрбір оң басқан қадам үшін қуанамын. Мысалы, кеше сен DW сайтына сұхбатын орысша жарияланды. Орысша жарияланған сұхбаттың көрсетші кім? Саған жібердім. Кеше орысша WhatsApp-ға жібердім Сайрагүлдің сұхбатын DW-ға. Қытайдың консулагерінде тек қана ұйғырлар емес, қазақтар да бар деген сұхбатың шығыпты. Міне, в китайских лагерях перевоспитание
не только уйгури рассказ казашки из Синьцзяна дейді. Бұл енді аударған кезде Қытайдың жаңа қайталай тәрбиелеу лагерінде тек қана уйгурлар емес деген сөз ғой, солай ғой, е? Міне, бұл сенің еңбегің. Ал бұдан бұрын сен жаңа халықаралық жинастарда кейбір шетелдегі жаңағы біз білмейтін бізбен туысқан бір халықтардың ұйымында жүрдім. Бірақ мен тағы да соны саған айтуға мәжбүрмін. Өткенде сол халықтардың Шарқи Түркістан Жүмүриеті сүргіндіке Шарқи Түркістан Жүмүриеті Вашингтон тұрушылық діни ішілер министрі дейтін кісі сөйледі. Яғни ағылшынша айтқанда East Turkestan Government in Exile the Ministry of Religion сөйледі. Қазақша айтқан кезде босқындағы, яғни сүргіндегі Шығыс Түркістан Республикасы үкіметінің діни істер министрі сөйледі. Ол не деп сөйледі? Тура сол осы ұйымның адамдары сені жаңағы жинасты айна соқтап жүр. Сен солардың тілінде сөйлеп, солардың тілінде сұхбат беріп жүрсің. Сонда жаңағы министрдің сөзін мен жігіттерге бердім, Ауыт Мұқибекке бердім, қаншама зиялыға бердім, осыған қарсы тарихи деп. Сонда жаңағы министр не дейді? Шығыс Түркістанда тек қана ұйғырлар, қазақтар, қырғыздар сырттан келген, олар Қазақстанына, Қырғызстанына кетсін. Ол жерде жаңа басқа халық бар деп айтудың керек жоқ. Ол деген ұйғырстан болады. Ол Шарқи Түркістан ұйғыр жұмұрияты болады. Яғни Шығыс Түркістан ұйғыр республикасы болады. Ол жерде қазақ ана мынау Іле, Алтай, Тарбағатайды оны әттен Қытайлар қазаққа автономияға берді. Біз деген осындай да осындай біз Алтын Орданы біз құрған біз, Хазар мемлекетін құрған біз, Қарақани хандығын құрған біз, бүкіл Орта Азиядағы түркі халықтарына мәдениет үйреткен біз деп жаңағы министр мырза сөйлеп отыр. Біз бұл жерде бұл халықтың басындағы ауыртпашылыққа сондай жанымыз ашиды. Рас, жанымыз ашиды. Тіліміз бір, түбіміз бір, тарихымыз бір. Бірақ ол жердегі қазақтардың мәселесін басуы, тұншықтыруы, тіпті Еркін Азия радиосындағы журналист Чаулың маған осыдан 200 жыл бұрын жылап тұрып айтты. Мына Трамп танитын қазақ келіншек дейтін сұхбатты іздеш, Ләйлә, интернеттен. Трамп танитын қазақ келіншек. Сонда жаңа Оралхан Әбен деген жігіт бар. Тұрсынбек деген жігіттің әйелі, Оралхан Әбен деген келіншек, өзі әдемі келіншек. Соның күйеуі Қытайдан жаңағы лагерде отырып, жердің астында 20 метр қиындық көріп, шынжырланып, кісерленіп, жоқ, YouTube-те. Сөйтіп келді. Сонда Оралханның тойында мен лекция сөйледім. Сонда Оралханның қызының арзы бізді бәленбай ай Американың бүкіл ақпаратынан тиіп тастап әрең жарияланды. Сонда бірінші жарияланған Оралханның қызының ақпараты. Міне. Олардың баласы Трамп танитын қазақ келіншектің тойында Серікжан Біләшұлының сөйлеген сөз. Осы сұхбатымда мен айтамын осы тойдағы сөзімде. Сонда Шығыс Түркістанда қазақ деп айтпайсың, мысалы Тұрсынбек түрмеде жасы 40-та, ұлты қазақ, тұрған жерде Ле қазақ автономия десе, Американың бүкіл сайтын қазақ деп жазуға тиім салып тастаған. Шығыс Түркістандық мұсылман деп жаз дейді. Шығыс Түркістандық азшылық қауым, этник минорити деп жаз деген. Қазақ деген сөзді айтуға тиіп тастаған. Сонда мен конгресске арыз жазамын. Американың бүкіл медиасына арыз жазамын. Конгресстегі жаңағы Азат Азия және Азат Еуропа Радио Либертидің басшылығына арыз жазамын. Сөйтіп неге қазақ деп айтқызбайсыңдар? Неге мысалы Серікжан Біләшұлы былай-былай десе, жаңа мен таныстырған кезде қазақ деп жазамыз ғой. Сөйтсе Шығыс Түркістандық мұсылман дейді. Ей, мысалы ана бір қазақ тұтқындалды. Оның тұтқындалуы оның мұсылмандығымен қатысы жоқ. Бірақ оны бәрібір қазақ деп ұлтын жасырып мұсылман деп жазады. Тіпті ұйғыр деп жазып жүр. Біз бұған қарсымыз. Біз бұндайды ұнатпаймыз. Іле қазақ автономиялы облысы Шыңжаң ұйғыр автономиялы өлкесі құрылудан бұрын құрылған. Іле қазақ автономиялы облысы Алтай аймағы, Тарбағатай аймағы, Іле аймағы қазақтың ежелгі жері. Жер жаннаты Жетісу, Іле, майлы жер Тарбағатаймыз, әне Тарбағатай, Алтайдың Өскеменнің ар жағы Алтай қазақтың ежелгі жері. Біз ол жерде ұйғыр халқына қарсы емеспіз. Олардың Қытайдан тәуелсіздік алу күрестеріне қарсы емеспіз. Бірақ
Kazak degen sözdü айтқызбауына, бүкіл медиада қарсы тұруына, тіпті біздің бүкіл шетелдік журналистерге барған кезде міндетті түрде қазақ деген сөзді алып тастаңдар деді. Себеп олар батыста өте ықпалды. Олардың мыңнан артық ұйым бар. Жаңа Өмірхан Алтын бірінші боп осы тақырыпты көтерді. Шығыс Түркістандағы қазақ жері, North East Түркістан деген картаны Өмірхан Алтынаға бірінші боп жариялады. Сол үшін Өмірханда 60 солардың ұйымы Германияда нервісін жеп, тіпті үстінен арыз жазып жатыр. Бірақ Шығыс Түркістанда қазақтың жері екендігі туралы тарихи фактілерді біз сонда соларға деген жанашырлығымыздан, тілектестігімізден мойындаймын. Жаңағы болды қазақтың жері емес сендердікі дейміз ба? Демейміз. Басымызды шауып тастаса да демейміз. Шығыс Түркістандағы Іле, Алтай, Тарбағатай керек десең Санжы, Мори Қазақ автономиялы ауданы, Баркөл Қазақ автономиялы ауданы, Гансудегі Ақсай Қазақ автономиялы ауданы, менің туған жерім Буратала. Буратал өңірі. Төле бидің түйесін жайған жер. Қалың жаңа Қарагерейдің ата бабасының Қабанбай батырдың соғысқан жұңғарды қынадай қырған жері. Ол қазақтың жері. Ендіше, Сайрагүл Сауытбай. Сен кешегі Германияның DW сайтына берген сұхбатың мені қатты разы қылды. Лагерде қазақ барын және ол жерде Шыңжаң Ұйғыр автономиялы өлкесі деп аталған мен ол жердің географиялық бойынша 40% ал адамдар өмір сүруге пайдалы сулы, нулы, өзенді, баулы ең керемет жерінің 80%-ын қазақтар ұстайтындығын, ол жердің қазақтың тарихи атақонысы екендігін сен көтеруге тиіссің. Және оны Өмірхан көтерді, енді сен қасына қосылып көтеруге тиіссің. Сондықтан Өмірхан екеуіңнің ортаңдағы даудың ушығуы ол қытайшылдарға пайдалы. Және сен Өмірханды жаңағы бір саған жала жапқан сияқты, немесе ата жұрттың атын өшіргісі келген сияқты айтпай ақ қой. Өмірхан ағам оны айтса да, мен оның тек қана жақсылығын көремін. Ешқашан мен көре алмаймын. Сайрагүл, сен қанша рет біздің үміт еткен тілегімізді орындамасаң да, мен сенің ешқашан жамандығыңды есіме сақтамаймын. Мен тек сені өмір бойы қазақтың батыр қызы, әлемдік деңгейде Қытайда қорлық көрген қазақ тақырыбын көтеруші күрескер деп білемін. Сенің бұдан бұрынғы қорқудан, үрейленуден, қыспақтан, жаңағы бопсадан істеген жаңағы сияқты кемшіліктеріңді біз ұмытып кеттік. Болды, қазір есімізде жоқ міне. Жоқ. Өшіп телефонын удалит еткен сияқты, делит еткен сияқты жойылды. Біздің ата жұртта сондай. Қаншама рет шешім қабылдады ата жұрт. Болды, Сайрагүл тақырыбына кірмейші болды. Солар мен ақ жүрсін деді. Неге қоймай қойды? Сол үшін сен үшін Алтай отырдық. Оны бүгін айтып отқан жоқпын, сотта да айттым. Сондықтан Сайрагүл, кеше нағыз ата жұрт еріктілерін араша сұрап видео жолдапсың. Алла разы болсын. Уәли екеуің дактип болшы, Уәли де тасада қалмасын. Баладарың дактип болсын. Интерактивті сөйлесіп тұрайық. Өткенде анау қашып келген Қастер Мұсаға мен Мұрагер әлімге де араша түсіп сөйледің. Алла разы болсын. Енді мен ұсталған кезде араша түсіп сөйледің ба, сөйлемедің ба білмеймін. Мен үйғамақтан шыққаннан кейін құттықтап сөйледің ба, сөйлемедің ба білмеймін. Ол кезде мен үйғамақта отырғанда интернет көре алмадым, шыққаннан кейін қатты қарбалас болдым. Мүмкін сөйлеген шығарсың. Бірақ Алла разы болсын. Сөйлесең де Алла разы болсын, сөйлемесең де Алла разы болсын. Сенің Еуропаға бару барсың осындай. Енді айтсам көп әңгіме бар мысалы. Уәли Ислам менен жаңағы Ерлан Бек мырзаның үйіндегі таңғы отырып жасаған сұхбат. Ең бірінші тікелей эфирді сонда жасағанымыз, одан кейінгі Сәуленің үйінде отырып жасаған сұхбат, соның бәрінде айтылған әңгіме, жаңағы саяси сауаттылық, Уәли де сауатты, сен де сауаттысың, екеуің де қазақшаға да, ұйғыршаға да, қытайшаға да жетіксің, жоғары білімдерің бар, екеуінің ұстаз болдың, мұғалім болдың, бірақ саяси жақтан сондай бір нәрселер бар. Біз бұл жерде тағы да өзіміздің туысқан ұйғыр халқын біз теріс демейміз. Олардың азаттық жолындағы күресіне біз тілектестік білдіреміз. Бірақ Қазақстан Республикасы мен Қытай Халық Республикасы Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында сол ұйымдардың барлығын террористік ұйым деп Қазақстан мойындап қойған 95 жылы. Және осы террористік ұйымдармен қатысы бар қандай да бір адамдарды Қазақстан заңды түрде Қытайдың талабы бойынша соттауға құқылы. Сондықтан біз Қытайдан территория талап қыла алмаймыз. Себебі ол Қытайдың территориясын талап қылу халықаралық біріккен ұлттар ұйымының нормаларына сай емес. Сондықтан мен ұсталудан бұрында біз Қытайдың территориясына құрмет етеміз, территория тұтастығын сыйлаймыз. Біз Қытайдың жаңағы қандай да бір жер алайық деген ойымыз жоқ.
Biz Kıtay'da taptalgan adamdık hukuk meselesini kötürümüz. Adamdık hukuk çegara bağımbaydı. Adamdık hukuk elimdik takırıp. Sonduktan biz ulutka ayırmayız. Bizge Kırgız gelip arızdansa da. Mine 200'de Kırgız'dan arızını kötürdü. Bizge Özbek gelip arızdandı onu kötürdü. Tatar gelip arızdandı onu kötürdü. Dünggün molda tural arız verip kötürdü. Mağan eğer Chang Chung Pang degen bir Kıtay gelip. Menin Chang Chung Pang Wang degen ağamdı. Kıtay gamüstü kamat dese. Onun da arızın kabıldap. Kalkaralık dengede kötürümüz deyitimiz sol. Sebebi? Biz Kazakistan'da sol Kazakistan'ın zanı ayasında bizden bir şekteletin şengberimiz var. Şektelü şengber. Bırak Ömür Han ikeyinde onda şekteme yok. Sender hiç kim sottamaydı. Sender de Erboldar, Ayman Omarova'nın tirkep bergen sonun korğaunda Erbol Dәулетбек pen Qayrat Baytulla senderin üstünden arz jazalmaydı. Arz jazsa German hükümet ketçar deydi onlarga. Qıdıran Oran senderin üstünden arz jazalmaydı. Rıspek Toqtasın arz jazalmaydı. Muqa Mamıtqan arz jazalmaydı misalı. Со сияқты. Ал бізде біздің үстімізден бәрі талай береді. Мысалы, өткенде сені Қытайдағы туыстарыңа, бір достарыңа сөйлетіп саған жала жапқанда, мен ешкім талап етпей, өтініш етпей, автоматты түрде Қытай Сайрагүлді қаралай бастады деп бірден Американың Еркін Азиясына сұхбат бердім. Сөйтті де Американың Еркін Азиясында айтты. Бірден лекция сөйледім қазақ аудиториясына. Міне, кеше ғана анау бір Бақтияр Тоқтаубай сол тағы салып, мен Сергжан мен Сайрагүл Суайт деп Facebook-ына салыпты. Сөйтіп ана сені қаралаған өзіңнің бірге туған туыстарың менен жаңағы тағы бір жігіттің видеосын сақ қойыпты. Анау Бақтияр Тоқтаубай деген Талдықорғанда тұратын жігіт. Сайрагүлді де, Сергжанды да ол тек тоқтаусыз қаралаумен келеді. Бірақ біз соны Америкаға, баяғыда Еуропаға жеткізіп қойдық. Біз ондай ұлт мәселесі келген кезде бірден қарап тұрмай араша сұраймыз. Кеше сен бізге араша сұрапсың, рахмет. Алла разы болсын. Азаматтық, ерлік, былайша айтқанда мықтылық. Әрине, әрқандай қазаққа араша сұрауға тиіссің сен де. Себебі сен үшін бүкіл қазақ жанын бере жаздады. Анау әртіс ән айтатын Меруерт Түсіпбаева дейін жылап отырып келді. Сайрагүл Сауытбайдың оқиғасы тұтас қазақтың дінге, сектаға, көзқарасы, топқа, руға, жерге бөлінген мың сан тобының басын қосты. Сенің тақырыбыңды көтермеген ел қалмай қалды. Сенің тақырыбыңды жаздыру үшін біз журналистерге мә 100 мың, 200 мыңдап шаштық. Бір пост үшін 10 мың теңгеден, 15 мың теңгеден Facebook-тегі активистерге ақша төледік. Сөйтіп қазақ аудиториясын көтердік. Бірақ қысым болды. Міне, екі жігіттікі сәл ғана шу-шу болды. Қайшақандікі тіпті ақпаратқа шығартқызбай қойды. Қайшақанды мысалы ақпаратқа шығартуға қарсы болған сол Айман Омарованың өзі шулатпайық дейді. Ал одан бұрын ол барынша шулатып шешетін адам мына ұлттық сенім кеңесіне мүше болғаннан бастап ол кісі ана біздің үлкен кісіден гүл алғаннан бастап ол кісі шулатпайық, бәрін тыныш шешейік деп өзгеріп қалды. Бірақ Қайшақанды тағы да біз шулат. Қайша Ақанды Айман Омарбаға берген де менмін. Қайша Ақан қызы Айманды өзі деп тапқан жоқ. Енді бұның бәрі мені немесе нағыз ата жұрт еріктілерінің еңбегін көтеру мен ойбай мен деп өлгендік емес. Істедік қой. Еңбек ет, еңбек ет те міндет ет. Біз сол еңбегімізді, істегенімізді, тарихымызды кеше алай болды, бүгін бұлай болды деп шындығын айтып отырмыз. Барлық ата жұртты қолдаған барлық жігіт, ата жұрттың барлық ата аталып жүрген, аталмай жүрген бүкіл қыз жігіті сенің азаттыққа шығуың үшін еңбек етті. Үлкеніміз Дәулетжан Шаймұран аға, кішіміз Тілек Ниязбек бауырымыз, Бекзат Мақсұтхан бауырымыз. Кеше сені қаралаған кезде Бекзаттар сол қаралып жатыр деп жазды. Оның бәрін біз айтып отырмаймыз. Бірақ сенің ендігі кітабыңа енсек дейміз. Еңбегімізді бағаласа дейміз. Мәселе бұл жерде еңбекке атаққа таласу емес. Ұрпақ қазақтың адамды құқық мәселесіндегі ешқашан тіркеле алмай қудалауға ұшырап жүрген осы ата жұрт деп осыған ұйымдасқан бір шөкім қыздар мен жігіттердің қандай саяси сауатты екендігін, қандай қайтпайтын қайсар мойымас екендігін, тіпті қаралан бет аузы түкірікке малынып қалса да, қанша рет лақтырылып сатылса да, қанша арыздың астында қалса да, сотталып кету қаупі тұрса да, өсек аяғынан көзін аша алмай қалса да, тастай жабысып, кенеше жабысып, тістеп, ұстаған жерде қолым тістеген жерде тісім қалсын деп
ұлттық намыс жолында Сайрауыл Сауытбайды қалай қолдағанын, қалай көтергенін халық білсін. Артымыздағы жастар бізден өнеге алсын. Бір жаңбыр жаумай дымданып, бір қорқытса, бір рет ескерту берсе, бір рет үйіне кеп құзырлы мекеме қорқытса болды деп тоқтай қалатын біздегі ана қорқақ сатқындар бар ғой. Бұрын бізбен бірге күрескен, бірақ бопсаланып, үрейленіп, қорқып, бір-екі рет қысып жіберсе жері шығып қалған. Ең соңында досыңа, кешегі жолдасыңды сат, арыз жаз десе арыз жазған сол сатқындарды да білсін деп. Қандай жігіттер, қандай азаматтар жаңағы арыстан ізінен қайтпайтын, ізінен қайтпайтын арыстан болып осы барлық қауіпті осы халқыма қалқан боламын деп, жоқ халықты қалқан қыламын демей, халқыма қалқан боламын деп қазақтың намысы үшін жанын беруге түрмеге отыруға дайын болып сенің артыңда тұрғанын біл. Сен түрмеден шыққан кезде қолтықтап қасыңда кім тұрды? Дәулетжан Шаймұрат. Айнымай әлі сенің қолдаушы. Ата жұрттың ең бірінші тіреуші. Сол кезде сенің артыңда тұрған сары жігіт. О кезде біз тіпті бір-бірімізді танымаймыз. Бекзат Мақсұтхан. Қазір міне ата жұрттың басшысы. Сол жігіттер бізді не ұйымдастырды? Бізді тек ұлтқа деген шексіз махаббат ұйымдастырды. Қазаққа деген өнер мен махаббат. Қазақтар бізді мың жерінен өсектесе де, мың блогер ақшаға сатылып жамандаса да, мың қатарда мақала жазылса да, сотқа сүйресе де, бала шағамызға, туысымызға, қайын жұртымызға, нағашы жеңіздің бәрін қараласа да, үйімізді кәмпескелеп тартып ап, машинемді әреске, бар кесіп соттан құлттап, жерме дейін әреске алып тастаса да, ұлтқа деген махаббаттан айнымау міне бізбіз. Айналайын қазағымның батыры Сайрагүл, сенің еңбек ұшан теңіз, сен әлемдік деңгейге көтерілдің, сен кешегі Абзал Қорқытса қорқып, Сәуле үркітсе үркітін Сайрагүл емессің. Біз білеміз, тағы Қазақстаннан біреулер ұшып барып саған ендігәрі анан айтпа, ата жұртты айтпа деп жүргенде естідік. Қытай тақырын көтерме деген өтінішті де арнайы Қазақстаннан барып біреулер айтқанда естідік рас болса. Бірақ сен тыңдама. Қазақстандағы өтірік саясатшылар менен өтірік ұлтшылдар, пиаршылар енді саған құрығы жетпейді, дымда істей алмайды. Қытай да дымды істей алмайды. Ендігі бір ғана өтініш. Өмірхан Алтынаға екеуің не жаздың, не айттың, бүкіл видеоңды жазбаларын өшіріңдер. Өмірхан Алтынның ұлтшылдығындай ұлтшылдық жоқ. Ол кісінің осығанға дейін қазақ үшін істеген еңбегін, тіпті оның ішінде Сайрагүл Сауытбай сен үшін істеген еңбегін, оны бір-екі ауыз сөзбен тойтаруға келмейді. Егер Өмірхан Алтын саған ағалық қып, үлкендік қып, оңбаған екесін жиыныңа шақырмады деп шапалақпен бір тартса, кешір шағатай деп айтты. Себебі сен оған қарыздарсың. Сен қарыздарсың. Өмірханға тұтас қазақ халқы қарыздар. Еңбегі бар, еңбегін істеді, сіңірді. Енді бір-екі ағалық еркелігін, ағалық бір назын өкпесін айтса не бопты? Мысалы, мені өмір бойы жамандаған жігіттер болды. Тәубесіне келіп, аға кешірші деп алдыма келді. Бір ауыз ренжідің ба? Сайрагүл, сен куәсің. Сенің сотыңда Сайрагүл, сен түстен кейін босататын болып, сол кезде сені алып Жаркентте ана бір ресторанда жігіттер дәуіп 200 адамға 300 білмеймін сондай той жасадық. Түсте, әбетте. Рысбек Сәрсенбай бар, бүкіл зиялы бар, Құлгер Мелемес ағамыз бар. Сен босатылатының белгілі болып бол. Түстен кейін тек соттың үкімі шығады қағазбен. Сол кезде бір жігіт. Мен кезінде Серікжанды өлтірмек болып артынан қуып іздегем, ол кезде пирамида, финансовый пирамида жалғыз. Бірақ ең соңынан Серікжан ағамның әділетшіл екендігін біліп, өзімнің қате екенін білмей қазір кешірім сұрадым. Бүкіл сахнаның алдында кешірім сұрады. Сол жігіттің мен атымды ұмытып қалдым қазір. Мықты бизнесмен, мықты жігіт екен, кәдімгі намысын қорғап жүрген, қорланғандарға сүйеу болып жүрген жігіт екен. Міне, мен оның істеген бұрынғы жамандығын да ұмыттым, бірақ есімде оның кешірім сұрағаны қалды. Міне, Иса пайғамбардың қасиеті, тек жақсылығы. Біз қазақтар бірімізден біріміз тек мініздемейік, тек жақсылығымызды іздейік. Бірімізге біріміз өлгенше максимал шекте тек жақсылық істейік. Қазақ болды ма көмектесейік. Тіпті жамандық істеп тұрса тағы жақсылық істейік. Таспен атып тұрса ас берейік. Сөйтіп санасын ұялтып тұрып оятсақ та ең соңында қазақтар бір-бірімізді көтерейік. Басқа амал жоқ. Қазақ халқы 3 ғасыр бодан болған. Орыс пен Қытайдың тепкісінде болған ең сұмдығы
коммунизм дейтін, сайтанизм дейтін осындай сұмдық адамзат тарихында болмаған сұмдықтың қорлығын көрген халық. Әбден осындай қорлықтан кейін біздің халқымызда ақсүйек қауым қырылып кетті. Текті, сапалы сорт қырылып кетті. Өңкей құлғұтанның тұқымы мен қорқақтар әлсіздер қалдық. Батырлардың басы шабылды. Сатқындар сақынада үш ғасыр тайраңда да. Қазір де тайраңда. Сондықтан біз мына халқымызды сапаландыру үшін айналайын саусақпен санайтын тобымыз бірімізден біріміз тек мініздемей көтерейік. Сайрагүл, сен батырсың. Өмірхан аға, сіз де батырсыз. Сіздің осы күнге дейінгі істеген еңбегіңіздің өзі жеткілікті. Ары қарай сіз қазақ үшін дым істемей. Іштеңе тындырмасаңыз да қазақ тарихында сіз алтын әріппен қаласыз. Ешқандай бір Еуропаның қазағы сіз құсап, осы ата жұртты қолдап, ау соттарған, ау Еуропа айналып келген жоқ. Тіпті анау Египеттен біз қашырып Шармашайқа апарып, Шармашайқтан Түркияға апарған жеті қазаққа көмектесем деп Германиядан Түркияға ұшып бардыңыз әуелі. Сол жеті қазақты Қазақстанның Египеттегі елшілігі виза бермей қойды Қазақстанға қашып келейін дегенде. Қытайлар ол кезде 300 ұйғыр, 50 қазақ, 50 дүнген саларды тұтқындап Қытайға қайтарды. Бағдат Акын деген жігіт 7 жылға сотталды. Әйел, әкесі тәр қамалды. Сонда жеті қазақ менімен хабарласты. Мен дос көшкіңіз бандан көмектескен жоқ. Америка елшілігіне, Әңгіл елшілігіне барсын деді. Олар бара алмайды, аттап шыға алмайды. Еркектер бетіне пәренжі киіп отырды, тығылып. Себебі Әл-Азхар университеті бүкіл Қытайдан келген мұсылмандарды ұстап Қытайға өткізіп берді. Міне мұсылмандардың сиқы. 37 мұсылман мемлекеті Біріккен Ұлттар Ұйымында Қытайдың концлагері жоқ. Олардың саясаты дұрыс деді. Тек 22 демократиялық ел Қытайды Біріккен Ұлттар Ұйымында айыптады. Сондықтан біз Сайрагүл Сауытбай, Өмірхан Алтын бәріміз ақылдасып, анау кейбір Қытайдың титушка ұйымдары бар. Ұлтшыл, Шығыс Түркістаншыл бүйтіп жүргенмен сөйтіп жүріп та қазаққа жау болып жүргендер бар. Қазағыңды мойындамайтын, қазақ бізге керек жоқ. Олар өз жердің иесі емес дейтіндер бар. Әл аспандағы қазды атып алмай тұрып, оның сорпасына наншылап жегісі келетіндер бар. Аюды атып алмай тұрып, терісіне сирағына таласатындар бар. Бірақ бүкіл концлагердің фактісін әлемге 90% фактіні осы қазақтар жеткізді. Оның ішінде Сайрагүл сен барсың, Өмірхан Алтын аға сіз барсыз. Бізге не жетіспейді? Бізге бір дарқандық қана жетіспейді. Бірден бір-бірімізді кінәлағанша отырып алып құшақтасып, аға мені кешірде, Өмірхан аға сіз де Сайрагүл жаным мені кешірде. Сіздің постыңыздан Сайрагүл қисайып қалмайды, бір жері сынып қалмайды. Сайрагүлдің Өмірхан ағаға айтқан сынынан Өмірхан ағаның бір жерін кеммейді. Біз қазақпыз. Ұзақ уақыт кепкі қорлық көрдік. Бізде ана саяси ысылған, саяси іскерлік жоқ. Ағылшындар, еврейлер, немістер сияқты іскерлік бізде әлі қалыптасқан жоқ. Егер бір ағылшын неміс болса, ол оның мінезі, түрі, анасы, мынасы, руы, тайпасы демей, бірден мен мынаумен одақтасып не істей аламын дейді. Мысалы мен баяғыда образ сөзім бар. Екі қазақ ен аралда қатқаса, біреуінің қолында бір тал тақтай бар, ескек қылатын, біреуінің қолында жаңағы қайық бар. Қайығы бар қазақ айтады, я, кейінгі менде қайық бар, ескек сен не істей аласың, кел маған дейді. Ескек айтады, менің ескегім бар, сенде ескек жоқ, қайығыңмен қайда барасың, кел маған дейді. Екеуі бір-бірін өкпелейді. Неге? Ортасында не кек бар? Сонда жеті әкесін өлтірген кек бар ма? Жоқ. Ана тойда, ана оңбаған тамада, анаған анадан бұрын сөз беріп қойыпты. Ана бар болған анадан бұрын микрофон алып сөйлеп қойыпты. Бұл сол үшін анау анаға мәңгі бақи жау. Шын мәнде ол мен сөйлейін деп микрофон тартып алған жоқ. Міне осындай бір болмайтын мін үшін қазақтар 50 жыл 60 жыл бірімен бірі кектесіп жүреді. Міне оны ұмытайық. Ал егер жапондар болсашы, жаңағы екі жапон қалды, біреуінде қайық бар, біреуінде ескек бар. Екі жапон біреуінің жеті әкесін ана өлтірген, біреуінің жеті шешесін ана өлтірген. Екеуі айтады, болды, оның бәрі өлерді өлді, қояйық, екеуміз мына ен аралдан құтылып Жапонияға жетіп алайық дейді. Міне ол үшін жапон. Сондықтан біз Өмірхан айтты бүйтті, Сайрагүл, сен қоя қоя айналайын, ақылың бар, сен әлемдік деңгейдегі Сайрагүлсің, ұсақ түйек сөзді елеме, сені қаралап өсектеп жатқан қазақ бар, кезіндегі сенің сол достарың қанша мақала жазды, оны біз ағақтаймыз, біз күрес, біз қазір жаңа арқамызға 100 найза шаншылса, 100 жебе шаншылса бүйтеп ал. Мұны томардым жебесі ме? Мына ең кіші сарының найзасы екен деп бүйтіп лақтырып қойып бүйтіп жүре береміз біз. Біз әбден өрсөкке қаралауға үйреніп кеттік. Сен әлемдік деңгейде қал, биікте қал. Өмірхан аға, сіз де анау бір
Өнбейтін әңгімені қойыңыз. Сайрагүл қарындасыңыздың артық ауыз кеткенін кешіріңіз. Жиынға білместікпен, саяси сауатсыздығына, осындай жаңа батыстық менталитет білмегендігінен сізді сол кітабына енгізбей қалды, сіздің еңбегіңізді елемей қалды. Ол ұйғырлар ұйымдастырыпты дейді. Жарайды. Ұйғырларда Өмірхан Алтын дейтін бір қазақтың Сайрагүлдің қасында жүруін қаламаған шығар. Құдай біледі. Енді екеулеріңіздің жұптарыңыз жазылмасын. Шығыс Түркістанда қазақ тақырыбын, Еуропада сіз екеуіңіз, Қазақстанда біз көтеріп, мәңгі бақи сол жерде қорлық қолған, 100 мыңдаған түрмеде отырған, тіпті батыс ақпаратында жазуынша 500 мың қазақтың, тіпті түрме сыртында 3-те 5 миллион қазақтың, 3 миллион түрмеде отырған түбі бір түркі туыстарымыздың құқығын бірге көтерейік. Біз тек береке деп алайық. Сау болыңыздар! Аман болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Түннің бір уағында өстіп бір шабытым кеп, әлеуметтік желідегі жан жаққа тартып, қытайшылдар өлген жетекес тірілген деп боп, мәз боп, біреу өтіріктен ата жұрттың адамы болғансып, Өмірханға шабуылдап, біреу өтіріктен ата жұрттың адамы болғансып, Сайрагүлге тиісіп, сөйтіп сендермен біздің ортамызға от жағып, біріңе біріңнің ортаңа от жағып, мына қытайшылдардың өлген әкесі тіріліп, маузудың көрінен тұрып кеткендей боп, масайрап жатыр екен. Жауға таба болмайық. Досқа күлті, дұшпанға таба болмай, ұлт мүддесі жолында ұсақ түйектің бәрін ұмытып, ата-анамыздан қайтадан дүниеге келгендей болып, қайтадан бірімізбен біріміз кешірісіп, бол оның бәрі ұсақ түйек деп тастап, ұлт мүддесі жолында істейік. Мен бір нәрсені мен уәде қыламын. Қыдырәлі Ораз, мен 10 жылға соттатпақ болып арыз жазғам. Мен соттатпақ болып арыз жазған Рысбек Тоқтасын, Мұқан Мамытқан, Ербол Дәулетбек, Қайрат Байтолла, солар мен 10 жылға соттатпақшы болды ғой арыз жазып. Сатты ғой. Солар ертең таңертең келіп есігімді қағып, Серікжан бізді кешірші, ұлт үшін болды, ұмытайық соның бәрін десе, мен беттерінен сүйіп құшақтап бауырыма басам. Маған тек қазақтың мүддесі үшін күресу керек. Ешкіммен жауласу, қараласу, соттасу, сүйресу, немесе оларды әлеуметтік желіде қаралау керек жоқ. Өкпемді айтсам айтқан шығармын. Өкпеге қисамда мен оларды өлімге қимайын. Ертең бір демократиялық заман болып, ұлт басына күн туғанда ұлт үшін күрескендер соттар деп соларды біреу өлім үкімет ектесе, мен арыз жазып соларға араша болам. Қазақ қой, жібер кем дегенде баласын көбейтіп, қойын бағып жүрсінші, соттамаңдар деймін. Міне ұлт мүддесі үшін күресу. Менің алдыма келіп, кезінде қаралап түсінбей, кезінде пирамидасы үшін менімен жауласты мысалы, өтірік дәрі сатқан Қытайдың қазақтарын тасталқан қылдық қой, банкрот қылдық, финансовый пирамидамен айналысқандармен соғыстық, виза дауында делдалдармен соғыстық, біз кірмеген тема қалмады, е мысалы. Қытайда да пирамидамен алыстық, мұнда да финансовый пирамидамен алыстық. Соның бәрі кейін танып кешірім сұрады. Екі жігіт діндар болып кетіпті, діни, дін кәдімгідей. Олар тіпті мені кәдімгідей қолдарына пышақтарын алып, Алматыда бауыздаймыз деп жүріпті, бір ауа шағы барғанда бисмилла рахман рахим деп тартып жібереміз. Кейін әбден тәубасына бәрі джип мінген, жаңа хаммер мінген, айына 10 миллион теңге табыс табады екен ағасы, жетім інісі 7 миллион теңге. Солар банкрот болып ең соңында мені түсінді, сол өлтіремін деп жүрген. Келді, кешірдім, болды. Міне қазір аттарымды ұмытып қалдым. Аттарым бізге не керек? Басқасының бәрі маңызды емес. Оның бәрі өмірде кішкентай бір кинодағы бір кішкентай эпизод. Бізге керегі не? Бізге ұлттық мүдде. Себебі біздің қазақтарымыз әлі түрмеде отыр. Әлі Қытайлар оларды сойып, бауыр бүйректерін сатып жатыр. Оларды әлі қорлап жатыр. Сол өзінің ата бабасының 77 ата бабасының жерінде отырып, қазақтар әлі қорлық көріп отыр. Сондықтан біз сол қорлық көрген қазақты құтқарамыз ба? Жоқ, бірімізбен біріміз қырқысамыз ба? Осы сұрақты ойланайық әрбір қазақ. Артық айтсам кешіріңдер, өткен кеткенді айтып. Сайрагүл, сен өткенде жаңа айтқан нәрселер, мен так үшінші рет қайталайын, сенің мінің емес. Сен ол кезде амалсыздан істедің. Үрейден, бопсадан, қорқытудан, жаңа қоқынлық жасаудан сен шарасыз солай істедің. Лиликоны шақыртып алып сұхбат бермегенің сияқты. Неше түрлі әңгімелер болды ғой мысалы. Оның бәрі түсінеміз. Себебі сенің басыңа ондай іс бізге келсе, біз де сөйтетін едік. Енді міне айттық, түсіністік, болды ұмытай. Өмаға, соңғы сөзім, Өмірханаға айналайын, алтын ағам, қазақ үшін еңбек еткен ағам, сіз құсап қазаққа еңбек еткен екінші бір Еуропаның қазағын көрген жоқпын. Зиялысы да, доктор да, анау кітап жазғышта бәрі үндемей отыр. Өмірхан ағам, мен сізді сол үшін сыйлаймын. Сіз бірінші адамсыз, соны Қазақстанда құрылтайда көтерген. Сайрагүл, сен бүкіл адамзаттық деңгейдегі
Kudüs lagerden tere kuya gersin. Yedi sayra gül. Kötü. Yedi sen kasına Gülzira Öylkan'da al. Gülzira Öylkan'da Europa'a aket sayra gül. Sebep ol Kudüs lagerdegi mäjbürlü eñbekti dünyaya tanıtkan äyel. Sen kasına jaña Oralkan äbeniñ küyewi Tursunbekti äket. Sen anau Nurlan Köktöbay ağamızdı äket. Sen kasına Bahtalı Nur ağamızdı äket. Sen kasına Tursunay Ziyaudın jeñgemizdi äket. Solardın bärin üyümdastır. Konferensiya ötküz, jurnalistlerge ber, bizge kabarlas, tağı kanday faktı var. Jurnalistler sen arkılı, bizdi bilip, biz arkılı, jañağı türmenin tirigüagerleri var, äli türmede tuğus oturgandar var, solar desin. Sen ana Jeñis Sarkandı äket Европага. Jeñis Sarkandı Европага әкет. Ол да жылап еңіреп, жаңа тақтай насылап Қазақстанда кешке дейін пикетке шығып, полицейлерден жазаланып жүргенше сол Европада пикет өткізсін. Ол жерде оны ешкім соттамайды, қудаламайды. Сен сол сияқты әлі туысы қамалған жүздеген қазақты шақыр. Ана ұйымда олға сенің ақшаң кетпейді, ана ұйымдардың ақшасы менен. Сен соларды журналистерге бер. Журналистер бізсіз тіпті керек десең. Biz siz tike Jeñis Sarkandılar men tağ sol sıyaqta äl otbası eki jaqta qamal oturgandar men Bikamal Kaken qızı menen Qaraqat Abdesh qızı küyewi eki qaynısı qaynatası sotталган Qitayda solardın bärin sen Europaga tanıtsayra bil. Senin mindetin sol. Ömürxan aga, sizdin de mindetin sol. Siz solardın barlığın jaa men atın atağanı bar, atamağanı bar. Ana Halima bar tağ. Men ne jöpildeme de atmas. Mıңдаған қазақ бар. Лагердің шындығын айтатын. Және мыңдаған қазақ бар, әлі туыстары лагерде отырған. Мен атын атамағандар ренжімеңдер айналайын. Менің де миым шектеулі. Миым шектеулі. Солардың бәрін енді Еуропада, Америкада көтеру. Өмірхан аға, сіздің міндетіңіз. Сайрагүл айналайын, қарындасым. Сіздің міндетіңіз. Әрі біздің міндетіміз. Бәріміз бірігіп, ұлт мүддесі жолында күресейік. Алла Тағала, жаратушы Құдай, құдіреті күшті Тәңірім, ұлт үшін еңбек еткен баршамыздың дәрігейіндегі дәрежесін көтеріп, көзімізді ашып, көкірегімізді оятсын. Бізге алғырлық, біліктілік, кеңдік, кеңпелдік, жомарттық, дарқандық, кешірімшілдікті несіп қылсын. Ұлтымызды ең соңғы түбегейлі азаттыққа шығару сынды ауыр міндет біздің мойнымызға артылды. Енді осындай ауыр міндетті атқару үшін сол ауыр міндетті атқаратындай тарқандықты да кеңдікті де үйренейік. Қаншама адамның мінезін ұнатпаймыз бізде. Себебі біз Құдайға заказ беріп, маған ұнайтын адамдарды ғана маған жібер деп айта алмаймыз. Оның мінезі, діни наным ұстанымы, саяси ұстанымы, өресі, деңгейі маңызды емес. Маңыздысы оның ниеті. Ол үшін жұмыс істесек болды. Жақсы, сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Біздің осы видеомызды бөлісіп, таратып, лайк басып, комментарий жазып, көзқарас жазып, тек қана бүйтіп шошайтып, саусақ баса бермей, ойларыңызды сын болса сыни, құптау болса құптауларыңызды жазып, тоқтаусыз бөлісіп, бір күнде 5 рет бөлісіп, ертесі оянасам тағы бөлісіп, Ұйқыға бара жатып тағы бөлісіп, туалетте бір бөлісіп, тамақ ішерде бір бөлісіп тастап отырыңыздаршы. YouTube каналымыз Атажұрт Қазақ Үймен Нұрайтс, Facebook, Twitter-мізде сондай, Instagram-ымыз Атажұрт сызықша Серікжан сызықша Біләш. Осының YouTube-тың астындағы подписация деген мәзірді басып, подписация деп, ана қоңыраудың белгісін бассаңыз, біздің жаңа мазмұндарымыз шыққанда кіресіздер. Соңғы кезде әлеуметтік желілер Қытайға сатылғыш болды, бәліңіз білесіздер. Немесе Қытайдың жансыздар ішіне кіріп алды, білесіздер, әлде қатерлер шабуыл жасады, біз лентаға шыға алмай жатырмыз. Сондықтан ата жұрт деп жазып, іздеп жүріп, бізді көрмесеңіздер, сіздің соткаңызға автоматты лентаға шықпайтын болғанбыз. Сау болыңыздар, аман болайық, құрметпен, барларыңызды шексіз махаббатпен сүйетін Серікжан Біләшұлы. Мен сіздерді сүйемін. Мініңіз басыңыздан асса да сүйемін. Мені қараласаңыз да, жалаласаңыз да сүйемін. Себебі сен менің қазағымсың. Шартсыз сүйемін. Еш мүлкісіз сүйемін. Бір-бірімізді сүйейікші. Өмірге махаббатпен, кеңдікпен, дарқандықпен қарайық. Әр қазақ менің жалғызым.